на каком языке десең хочешь на английском go let's go hello my name is да по любому ашыла сұхбат береке бүгін әңгімелесейікші шөз в общем иә кәдімгідей ашығынан екеуміз символ бір өмірде бірінші тұрған жоқпыз примерно уже білесіз қой Мероприятияда болдық одан кейін тағы а ғадекеңмен сол бір Тады, мероприятияда болдық да, да. ол кезде вообще мен енді бастап жатқан кезім иә Я... у тебя так знаешь содан кейін прям ол, вот очень ол, за короткое короче, время күшті болып кетті ғой негізі қай уақыт болды ол ол мен еще даже он төрт квадратный ана общагада тұрған кезім ғой деймін сол кезден бастап е, ма қанша уақыт өткен 2 жыл өтіп кетті ма болды екі жыл болып қалды 2 жыл ты қалай, қалды, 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 қалды қалай, қалай зымыра болды, уақыт қалай зымырап өт уақыт масқара өте шығады джа халиптің лейбліне қосылыпсың хейт өте үлкен болды анаң қалай қабылдады бұл шешімді иттің де тамағын жедік бомж болдым ғой бұл говоря қандай проблемалар бар үйді халық берген той жай ғана түсірілім любовница арасына түсті қандай идеал емеспін әйеліңмен ажырастың ба қашан баладан бас тартқан емеспін сағындың ба балаңды шайтан судың кесірінен жанжалдар болатын былай қылқындырды шын ғашық болдың ба есімім мөлдір міне жаңалық көптеген қателіктер жасадым кешірді деп ойлайсың ба қайырлы күн құрметті көрермендер бұл табу бағдарламасы және сіздермен бірге мен анара батырхан бізде жаңа маусым және алғашқы қонағымыз музыкант әнші кенжебек нұрдолдай қош келңіз сәлем келді. сәлем қалайсыздар сені көргенімізге өте қуаныштымыз көңіл күй қалай бәрі тамаша ма көңіл күй керемет көңіл күй жақсы бүгін дейтін керемет керемет сұрақтардың басы ашылып ә, жалпы керемет бағдарлама болатынына сенімдімін кеттік мен де мен де бұйырса ендеше бастайық жарай ма м жыл қандай жаңалықтармен басталды сенде негізі жаңа дем. негізі 2024, 2024 жыл жалпы өте мен үшін ә, бір сондай бір қызық Ғы, жылдардың бірі десем де болады бастамасының өзі мхм осы уақытта менің ыыы әйтеуір желіге шықпай тек қана жұмысқа отпасма отбасыма ә, ата көңіл бөлетін сондай бір ә, керемет рухани сондай жыл деп ыыы ә, есептеймін негізі басында солай болды да бұйырса жаңа жаңа әндер шықты жаңа жаңа ә, жаңа идеялар келді миға ы ә, сондықтан бұйырса осы жылы жақсылап тұрып бастаймыз деп отыр өзіміз иә керемет шынымен жаңалықтар бар екен сенде ә, жақында опомнитесь люди трегін жарыққа шығардың ән не туралы оны он ұмытып кетіппіз ғой жалпы негізі осы ө, 19 он тоғызыншы он тоғызыншы ғой деймін он тоғызыншы январь күні осы опомнитесь люди деген ән шыққан болатын жалпы оның шығу тарихы өте ерекше мен үшін өйткені ыы ол ән мм осыдан ыыы бір немесе бір жарым жыл бұрын шыққан болатын ыыы ол кезде мен қарағанды қаласына бардым бір мен бойынша сөйтіп қарағанды қаласына бардым да содан енді ең бірінші причина осуждение болды да адамдардың тарапынан жалпы бір мекемеге барып сол мекемеде жұмыскерлердің тарапынан осы осысаған деген көзге қатысты ыыы осуждение болды да ол қалай болды жалпы негізі документ мен мысалы документке қол қоя алмаймын өз өз еркіммен мысалы ол кезде мысалы андай рукоприкладчик деген тема ондай нәрсе білмейміз біз и бір документтерге қол қою керек болды да сөйтіп өзің қол қоя алмайсың деп мамалар басқа жақта сонымен біраз кикілжіңдер болып сол кезде ө, сөйлесіп сөйлесе келе жатқан кезде сонда в общем адам емессің деген әңгіме шығып қалды да ауыздарынан адамдардың осылай типа сен көзің көрмейді сен документ толтыра алмайсың получается сенде подпись жоқ значит сен адам емессің деп сөйтіп короче айтылған болатын сол кезде кешке таман сол соның буымен ыыы үйге қарай бара жаттым да ә, сол кезде сондай бір керемет ән шыққан болатын ыыы ә, яғни ә, реніш иә иә сезім мен туындаған ән иә сол ә, бір реніш болмаса ә, жалпы негізі бір ғибрат сияқты ғой ол да ә, сондай форматта жазылған болатын ол ән негізі опомнитесь люди где ваша вера деген кезде ыыы ә, қазір ә, мысалы ә, ә, әртүрлі стереотиптер жүріпватыр да осы ә, туралы ә, мысалы ә, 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 біз ыыы ә, шыны керек егер осы осы трекке қадалған болатын болсақ онда ә, біраз әңгімелерді айтуға болады да осы трекпен шығарған жалпы негізі біз ә, бірінші понятие мысалы көбісінде ә, маған нандай осуждение болған осуждение дегенде уже вердикт қой адамдар шығарып тастаған көзің көрмей ма сен короче ештеңе істей алмайсың ештеңе жасай алмайсың қолыңнан ештеңе келмейді мыы mm -hmm. ә, ә, адамдардың қарапайым адамдардың істеп жүрген жұмыстарын істей алмайсың деген сияқты үйде тіпті балғамен шеге қаға алмайсың деп ойлайды мысалы и сол нәрселер маған өте қатты тиген жалпы негізі ол өте сондай бір күрделі мәселе иә ыыы өйткені инвалидность бар адамдарға біздің общество шыны керек егер былай көзбе көз, -көз қарасақ ол байқалмайды ғой әйтеуір білмеймін өзі басқа сферада жүргеннен кейін ба қатты байқалмайды қазір мысалы но алдында мысалы мен ешкім болмағанда ешқандай популярность кемеген кезде ол сондай бір үлкен мен үшін сынақ болды өйткені адамдармен сөйлесесің сөйлесе келе енді мысалы кейбір кезде шалынып қаласың кейбір кезде соғылып қаласың қағылып қаласың деген сияқты иә yeah. жаңағы күлкіге жағындай душар боласың содан кейін адамдар сен туралы айта бастайды әй мынаның қолынан ештеңе келмейді деген сияқты сондай ән айтып не істегеннен и то ән айтқанда сол областной республиканский конкурстардан аспадық қой и сондай мысалы әңгімелер жүріп жатады да и соны кішкене ә, негізі осы өнерге келгенде жалпы осы медиаға келгенде мақсатым сол ғой осы ә, мүмкіндігі шектеулі жандардың мүмкіндігі шексіз екенін көрсеткім келген де қолынан емес ешкімнен кем емес та өйткені ы ә, неше түрлі мықты мықты мысалы математиктар бар тек қана әншілер ғана емес мықты математиктар бар мықты физик химик кәдімгідей заттардың бәрін еспен, қолмен сезіп мынау не екенін мысал, білетін балалар бар да бірақ олар қазіргі таңда өкінішке орай үйлерінде отыр өйткені ә, көп мекемелер ә, жағдай жоқжағдй ондай, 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 ондай инклюзия жасалмаған әлі бірақ қуантатын жағдай еліміз дамып келе жатыр ақырындап бақырында осы нәрсе қозғалып жатыр мен соған өте қатты қуаныштымын негізі ә, сөйтіп осының бәрін жинап сондай бір опомнитесь люди деген ән шығарған болатын. бірақ бұл жерде адамдар өзіне қандай өміріне қандай ситуация болатыр, сол арқылы ғибрат алады да иә yeah. әрқайсысы өзінің өмірінде қандай жағдай болып жатыр сабақ yeah. алады дейсің ғой әрине керек жағына иә yeah. сен кезең деп аталатын алғашқы ыыы альбомыңды шығардың тыңдармандарың альбомыңа қандай баға берді менің жүрегім оралшы маған деп қайталай негізі ә, кезең деген альбом шығардым бірақ ә, көп әндер ол жерден мысалы ыыы жарыққа жоқ та атқан жоқ та ыыы ендіжоқ деймін да yeah. ә, мысалы ға? Ға? Үм, неге мысалы көбісі айтады да маған қазақша ән жазбадың бірдеңе бірдеңе деп шыны керек негізі мен өте қазақша әндер жазғым келеді менде өте көп олар бірақ халыққа қатты ондай ұнай қоймайды деп отырмын да енді өзім сондай бір қағидаға келіп жатырмын да негізі қазақша әндер шығара берем болса да а, бірақ ә, қазіргі таңда мысалы менің орысша әндерім қазақша әндеріммен әлдеқайда ә, адамдарға танылып жатыр да yeah, бұл, бұл өте өкінішті негізі ең бірінші мен ойлағам жалпы осы қазақ индустриясында ғана жүре беремін деген сияқты сондай бір ыыы кішкентай болса да бір қағида болған неге десеңіздер енді өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол дейді ғой сол сияқты мен ең бірінші мысалы керек емес деген әнінен бастадым одан кейін тағы да бір ы а жоқ оның алдында жаным деген ән шықты одан кейін керек емес шықты керек емес қана сол бір колоссальный бір сондай қазақша әндерге төрт жүз мың просмотр жинап берді ыыы ол кезде мен үшін өте үлкен просмотрлар болатын бірақ орыс әндер мысалы қазір 20 миллион 30 миллион деген сияқты сондай просмотрлар жинап жатыр да бірақ менің ойымша тоқтамау керек сияқты тоқтамау керек тоқтамау ә? керек иә ең бастысы сол жаза берем. мен іі тілге байланған адам емеспін ыыы екі тілде де жаза беремін көп әндерді өзің жазасың иә сен барлығын иә өзім барлығын тексттарын музыкасын егер отырса сәлем сведение бәрін өзім жасаймын дауыс тазалап альбом жазу процесі қанша уақыт алады саған ә, ә, ән жинақ жазу ұнады ма өз басында? негізі ә, өз басым ә, ә, ән жинақ жасау ұнады өте қатты неге десеңіздер бұл кәдімгідей ыыы ә, присест дейді ғой адамдар мысалы орысша айтқан кезде бұл кәдімгі жұмыс сияқты да сен келесің альбомның идеясы бар сол идеясымен жұмыс істеген кезде ол басқаша да ол жүйелі түрде шыға береді де әндер мысалы hmm. мағынадан мағына мағынадан бағына ыыы ә, және де бұл альбомның тарихы жаңағындай өте сондай бір мен үшін өмірімнің реальный кезеңі болғандықтан мен ә, тез жаздым бұл альбомды қанша уақытта негізі ыыы ә, кетсе бір бір жарым аптадай өткен шығар бүкіл альбомды бір жарым аптада жазып тастадым иә ол бір айлап жылдап шығып жатқан нәрсе емес мен негізі осы ән жазған кезде мысалы бірінші сөзін жазамын сосын мотивін жазамын сосын жаңағыдай аранжировкасын жазамын деген емес мен обязательно бірінші музыкасын жазып сразу даусын жазып тастаймын да қалғанын сосын өңдейтін өңдеп жөндейтін жөндеп сөйтіп шығарамын жалпы альбом жазарда саған шабытты не береді қалай ойлайсың сезім Қайтан шабыт аласың сезім ең басты мақсат ол сезім негізі ой ең басты жалпы ыыы ә, рычаг дейді ғой сол ол сезім негізі адамның ішінде болып жатқан нәрсе соның бәрін мен баяндаймын ол ғашықтық сезім болса да әлде бір қиналу сезім болса да иә yeah. көңіл қалу сезімі болса да иә әйтуір yeah, yeah. сезім дұрыс айтасың yeah. әриненәр Олсыз... сезімнен шығады онсыз негізі андай қызықсыз ғой ол ойлап ешқашан хит болмайды мен солай ойлаймын өзім 2023 жылы сен қазақстан мен шетелде өзіңнің жеке концертіңді бердің тур қалай болды люблю твой қалай өтті ә, тур өте жақсы өтті жалпы негізі өте ә, енді ең бірінші рет осының бәрін бастап жатқан кезім ғой жалпы ә, біраз қиындықтар болды қаншама күн ұйықтамадық ә, бұл деген мен үшін кәдімгідей андай кішкене стресс дейді ғой сондай болды бірақ дегенмен де ә, концерттер өте керемет өтті мен барынша өзімді сол концерттерге арнап сол концерттерге өзімді беруге тырыстым энергетически ыыы ә, әйтеуір енді бұрыннан армандаған шығарсыз концерт болса ғой менде деп иә бұрыннан бұрыннан армандағанмын ғой бұл нәрселерді негізі ә, ең бірінші сол ә, ә, әкем осы өнерге келтіргеннен кейін жалпы әкем осы өнерге тартқаннан кейін ары қарай осыны дамытып кеткен болатынмын Енді кенжебек айта қойшы шетелде концерт беру қаншалықты қиын шетелде концерт беру енді өзіндік қиындықтары бар мысалы например ә, мысалы ә, сен ә, самолеттан самолетқа ұшасың о ә, ол жерде үлкен мысалы стыковкалары өте үлкен yeah. 7 сағат 11 сағат 15 сағат деген сияқты ол жерде сен отырасың мысалы бізде енді қарапайын балаларымыз <с құлтқы> енді ондай андай вип жерлерде отыратындай мүмкіндік болған жоқ сондықтан андай ә, кейбір кезде әйтеуір жақсы ә, жабдықталған сондай бір капсулалар бар сол жерде кішкене жатып тынығып алуға болады ал егер олар болмаса ә, орындықта сол сол сағаттарды күтіп отырасың ары шығып кетейін десең мысалы біз ыыы ә, элементарно ең қиын тур ыыы ә, москвадан якутияға ой москвадан ғой алматыдан якутияға ұшу болды ы ол жерде жаңағындай алматыдан москваға төрт сағат ұшып барасың москвадан сол ыыы ә, он сағат стыковка болды бізде ә, сол стыковкада мысалы кейбір аэропорттарға түсіп қаласың ол аэропорттарда ондай жерлер жоқ та жағдай жасалмаған жағдай жасалмаған да и сол жерде мысалы он бес сағат күтесің ал москвада ары бері шығуың ол үлкен сондай бір үлкен, үлкен мегаполис пробкалар мысалы біз бір жаққа шығу үшін үш сағат кетеді ана жақтан ана жаққа бару үшін мысалы біз москвада тоже болдық концерт бердік сол кезде көрдік та оның бәрін енді әр жұмыстың өзінің бір қиын жағы болады yeah, де дәл қазіргі сенің сезімің барлығы жақсы yeah, өттің, барлығы ол күшті ол ыыы ә, ол қиындықтар концерт басталғанға шейін иә yeah, иә yeah. концерт басталғаннан кейін уже сен басқаша қарайсың сені қалай қарсы алды менөлыы ерекше ғой ерекше ол жақ жақсы көріп қарсы алды да мен бір концертке болады ғой кейбір адамдар мысалы концертке ай бара деп келмейді да ол жерде кәдімгідей мені танығаннан кейін мені білгеннен кейін мені тыңдағаннан кейін адамдар келді мен өте риза болдым сол ыыы нәрселерге көріп отырсаңыздар қай қалаларда болдым сіздерге үлкен рахмет күтіп алған міндетті бізде, бізде көрермендер бар деп yeah. ойлаймын әрине иә <laughs> yeah. және де осы шығарылымды менің ойымша сенің бүкіл жанкүйерлерің асыға күтуде міндетті түрде көреді және де комментарийлерді қалдырады әрине ә, енді осы жылы қай жерлерге турмен баруды жоспарлап отырсың ә, осы жылы негізі ә, бізде ыыы пландар өте көп жалпы негізі сол ыыы ә, в основном ыы ә, қазіргі осы жарты жылда снг елдері және де өзіміздің қазақстан А ары қарай бұйырса жалпы ыыы иә сол ақш құрама штаттарына барып сол жақта бір тур өткізсем деген сондай бір ойлар болыпватыр негізі ә, әр нәрсе әйтеу өз уақытымен ғой бірде болады бірде болмайды деген сияқты сондықтан оны прям тура жоспарлап ойбай мынандай күні мынандай уақытта деп айта алмаймын дегенмен де кішігірім сондай бір ойлар бар жаңа жылда жоспар көп иә yeah. бұйырса қазір сені шақыратын ә, концерттерге жиі шығып тұрасың ба негізгі табыс көзің қайдан келеді ә, негізгі табыс көзім сол ә, жалпы ә, кейде ә, концерттерден келеді дегенмен де концерттерден келген табыс ол бөлінеді ә, мен өзім жалғыз істеп жатқан жоқпын жұмысты ә, ыыы основной бюджет оның бәрі жаңағыдай команда жолдас балаларым жаңағы сол маған көмектесіп жүберген сол тур менеджер деген нәрсе бар соның бәріне бөлінген кезде әйтеуір қалған соммасы аллаға шүкір осы жаңағыдай саған жетеді қалады иә командаңда қанша адам бар ә, біздің командада қазіргі таңда өзі жалпы енді барлығын айта берсем ыыы ә, примерно бір жиырмадан асып қалады Бізде wow. үлкен команда қазіргі таңда иә тек қана сенімен жұмыс істейтіндер ол тек қана менімен ғана жұмыс істемейді ыыы ол кәдімгідей үлкен лейбл. ол жерде керемет мықты специалисттер отыр ыыы және де ол енді артисттардың бірі болғаннан кейін ол команда кәдімгідей қазіргі таңда маған көмектесіп максимально үлкен қолдау жатыр қолдау көрсетіп жатыр иә прайсты айтсаң болар ма екен айта аласың ба прайс дегенде енді қатты айта алмаймын ол жағын негізі бағаларын айтқан дұрыс емес шығар бұрынғыға қарағанда қазір көтерілді ма жарайды лейблға келдің қазір иә yeah, ақырындап ақырындап бірақ бізде ондай бір ыыы білмеймін адамның қолы жетімсіз сондай бір баға емес шыны керек ыыы ондай білмеймін 5 бес миллион он миллион он бес миллион жиырма миллион деп көтеріп жатқан жоқпыз аллаға шүкір әйтеуір максимально сол өзімізге жететіндей кішігірім табыс тауып отырық жақсы енді сенің шығармашылығыңда үлкен жаңалықтар болып жатыр жақында джахалиптің лейблына қосылыпсың құттықтаймыз yeah. оның барлығын естіп алдық <laughs> бұл шешімді қабылдауға көп уақыт қажет болды ма mm, негізі біз ыыы ә... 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 джахалиппен жалпы негізі осы бір жылдың көлемінде таныспыз ә, сол енді ә, ағамдай болып кетті десем де болады ә, шыны керек өнер саласында ол кісі ә, мені өте қатты қолдады и содан кейін осы ә, лейблға келіп жүрдім Лейбл дегенде ол жерде студияда и ә, сол студияда қызығып жүрдім да мен барып көріп андай қалай ол не деген күшті студия деп сөйтіп жүрдім да содан кейін ә, Шығармашылық атмосфераны сезінгеннен кейін олардың қастарында болғым келді Еткен өйткені ол жерде менің үйренерім көп және де ыыы өзінің ақылын бере алатын ағаларым ыыы команда үлкен содан кейін бір сондай бір ниет болды басында айтқан жоқпын одан кейін өзі солай сол амалдар ниетке байланысты деген сияқты жаңағыдай сөйтіп өз өзі болып кетті өздері сол шақырып бірге кереме өте керемет жаңалық әрине джах өзіміз шынымен де қатты жақсы көреміз әндерін тыңдап тыңдап күнделікті көлікте тыңдаймын өз басым сол үшін ә, енді жақында күшті жаңалықтар болады деп жатсың лайым солай болғай біз де тілектеспіз yeah. бір сұхбатында сенің өнеріңді талантыңды еңбегіңді айтып мақтады есть такой исполнитель кенжібек если вы не знаете у него есть шоколад песня она сейчас становится популярной он сейчас очень популярный это очень талантливый парень он приезжал к нам на студию он из казахстана А лейблға сен кім шақырды өзі ма негізі сол лейблдің директорі бар өзіміздің ағамыз сондай керемет жан десем де болады станислав деген сол кісі мені кәдімгідей лейблға шақырып сол лейблға қазіргі таңда кәдімгідей сол лейблда жұмыс істеп жатырмын контрактқа қол қойдың иә yeah. қанша жыл айтпай uh, ақ қояйын жақсы <laughs> сен бұрын берген сұхбаттарыңда өзіңді еркін біреудің айтқан бұйрықтарымен жүре алмаймын деп айтқан болатынсың yeah, иә yeah. қазір де сондай ойдасың ба қазір де сондай ойдамын mm -hmm. uh, бірақ uh, бұл жерде мынандай нәрсе жалпы негізі мен шынымды айтқым келеді енді адаммын ғой енді ең бірінші әйтеуір адам болғаннан кейін әртүрлі ойлар өзгереді ойлар қалыптасады деген сияқты жалпы негізі мен ыы бері ұм, кішкене бунтарский способностьтер болды да менде жаңағыдай ешкімге бағынбайтын сондай ешкімге тәуелсіз өз, ер, өз мнениесін еркін айтатын деген сияқты бірақ ол кезде менде жан жақта поддержка болған жоқ мысалы біреу маған келіп ақылын айтып ағалық болмаса біреу бүйтіп басымнан сипапдй болған жоқ та ыыы и менің бұл нәрсеге енді шыны керек енді қазіргі таңда енді популярно психологический травма деймі ма сондай ғой жалпы негізі ы әкеміз өмірден өткеннен кейін мені бағдарлайтын адамдар болған жоқ неге десеңіздер өйткені ағаларым өздері жеке жүрді өздерінің отбасы бар деген сияқты мен өзім жеке жүрдім сондықтан көп жерде жалпы негізі қателіктерім бәрі сол ақылдаспағаннан содан кейін Ө, жалпы осылай бұл қай жағынан мені өзгертті осылай бұл мен өзгерткенде ыыы кәдімгідей ағалық ақылдарын беріп ағалық сондай бір махаббатын көрсеткеннен кейін мен кәдімгідей ол сезімді сондай бір тұңғыш рет сезінгеннен кейін қазір кішкене ойым өзгерген Ө, бірақ бәрібір ыыы андай адамжібермейді енді менің ойымша қандай бағдар берсе де оның барлығы сен жақсы болсын деп айтатын шығаролда иә иә әрине аға ағаң ретінде ол ешқашан а, енді жаман нәрселер айтпайды ғой жалпыдұрыс <coughs> айтасыңиы білмеймін <coughs> жақын тартқаннан кейін сондай бір а, жүрекке сондай а, тыныштық салады кенжебек ә, неге сенде фит жоқ коллаборация жасау ойда бар ма және де кімдермен егер фит жазғың келсе иә болашақта кіммен жазар едің кім саған енді шыны керек негізі ә, фит жазатындай әншілер көп ыыы ә, планда бар ә, қайсы бірін атай бересің деген сияқты ғой ол, ол бұйырса кішігірім құпия болып қалсын біреуін ә, айтшы ә, ә, енді барлығы құпия болып кетті бізде жарайды енді бұйырса жарай жазамыз ол ол точно Wow! Ә, ал қалғандарын міне жаңалық ә, айтпай қойын қояйын қалғандарын керемет. әзірге. Керемет күтеміз асыға ә, бұйырса керемет керемет әндер шығады yeah. қазір әнші рэпер музыканттардан кімдерді мойындайсың плейлистіңде кімдердің әні бар ә, мен мойындайтын әншілер көп жалпы негізі ә, қазіргі таңда қазақстанның музыкальный индустриясы өте қатты дамып жатыр да мен үшін ол өте қуантарлық жағдай ыыы ә, біз баяғыда тек қана шетелдің әндерін тыңдап жаңдай россия болмаса американың рэперларына қызығып сондай бір таңданып жаңағыдайпоп поп музыкасына культурасына қызығатынбыз қазіргі таңда аллаға шүкір сондай бір өзімізге ә, керемет бір дем келді деп ойлаймын негізі мысалы қарап отырсаңыздар көптеген әншілер бар қазіргі таңда ирина кайратовна ә, жалпы ә, сол джахалип мысалы или болмаса ыыы Кур деген сондай бір ыыы мықты мықты рэперлар бар әншілер бар деген сиқты Поп музыканттардан кім музыканттардан өте көп қазір мысалы енді қанай калифорния ол кісілерді енді өздеріңіз білетін шығарсыздар қазіргі таңда әдем әдемі керемет сондай качественный музыкалар жасап жатыр және де осы біздің лейблдан лейблда мысалы мықты мықты музыканттар бар джаманти деген кәдімгідей көп ғой әйеірандай емеспін біреуді мойындамаймын біреуді мойындаймын деген сияқты нәрсе жоқ менде неге десеңіздер өйткені әркім өзінің қалауы бойынша өзінің жүрегімен кәдімгідей сондай өзінің шығармашылығын шығарып жатыр сондықтан ешкімді сөкпеймін ешкімді бір осал мынандай мынандай деп айта алмайды екенмін дұрыс жауап бердің кенжебек жарайсың а бала кезде кімді тыңдаушы едің бала кезде ең бірінші енді ата анам тыңдайтын әндерді тыңдайтын жаңағы толкинг деген сияқты e жаңағы тоқсаныншы жылғы әндер ямах ямасо менің сүйікті әнім кәдімгідей сол әндермен өстік одан кейін м жалпы жігіттер квартеті кетті әңгімесі ауылдың жеңешемнің мінезі дегендер одан кейін бір ағаларым кассета әкеліп а, а, а ол жерде сондай бір американский фрэнк синатра деген солармен таныса бастадым жалпы американский рэппен таныса бастадым жаңағы эминем деген сияқты фифти сент деген сияқты соларка кәдімгідей әртүрлі музыка тыңдай бастадым өйткені кассеталар жинала беретін да жан жақтан біреу келет үйге қонаққа кассета алып келеді біреу келеді өйткені үйде Ө, мен сол ән айтатынымды бәрі біледі да и әйтеуір бірдеңесін сыйлағысы келеді деген сияқты музыкаға байланысты ғой именно кассеталар алып келетін содан әйтеуір сондай бір меломандық қой қалыптасқан кенжебек арман қала алматыға неге және қашан қоны аударамын деп шешім қабылдадың алматы қаласына негізі ә, мен осыдан ә, екі жыл ма екі жыл бұрын ә, жалпы ә, арман қуып келген болатын? неге десеңіздер өйткені мен ол кезде қарағанды қаласында тұрдым да қарағанды қаласында арғырай ары өсуге мүмкіндік болмады мен жаңа перспективалар жаңа сондай возможностьтер іздедім сөйтіп алматыға қарай спонтанно шығып кеттім мен білген жоқпын қалай болады менің өмірім не болады деген сияқты үй бар ма жоқ па ондай нәрсе ойлаған жоқпын тура тәуекел еттім да шыға салдым кіммен келдің осы менің бауырым бар бір мектепте оққан ерназар деген өзің өзім бауырым көріп ватсаң сәлем ыыы ә, жалпы сол бауырыммен бірге шыққам ол бауырым маған біраз уақыт қолғабыс болды қасымда көмектесіп жүрді ә, сол кезде біз кішкентай общага тауып сол общагада 14 төрт квадратный метрде ә, тұрып сол жерде жаңағы керек емес әні шықты тағы да басқа басқа жақсы жақсы әндер шыққан болатын ә, сөйтіп алматыға келіп сол үйренісе бастадым ыыы ә, балалармен жұмыс істедім әлі күнге дейін жұмыс істеп келе жатырмын нағыз армандарды орындайтын қала yeah, керемет қала алматы шынымен сенің армандарыңды орындап жатыр орындап жатыр иә yeah. қазіргі сәтте а, анаң қалай қабылдады бұл шешімді а, анам а, негізі өзі сол мен өзім интернатта оқыдым ғой интернатта оқығаннан yeah, кейін а, жалпы анам негізі көп нәрсеге маған рұқсат беретін неге десеңіздер ол кісі біледі что мен әйтеуір не пропаду деген сияқты ғой андай әйтеуір өз басым өзіме деген сияқты сондай анам өте тағдырға сенетін адам болғандықтан а, жалпы ондай прям уайымдайтындай не жоқ а, ситуация жоқ сондықтан ыыы бұл жерде анашым, қолдап, қолдап, төзіп, беріп, жіберді, алматыға беріп, жіберді алматыға алғаш келгенде подвалда тұрған екенсің осы факт рас па ол астанада ол кезде яғни ол рас иә ол подвалда тұрған болды мхм айтып берші осы жағдайды астанада жалпы негізі перфекционист болдым ыыы екі мың жыл ғой өте қатты перфекционист болып сол астанада жұмыс іздеген болатын. содан ә, бір студияға барып жұмыс жасап ә, одан кейін ол балалар ыыы ә, жалпы ыыы ә, ол балалар жалпы сөйтіп қиын ситуация болды да содан кейін жан жаққа тарап жаңағындай ыыы ә, лақтырып кетті десем де болады м содан ә, жағдайдың жоқтығынан ол кезде ә, анашым басқа елге ұшып кеткен болатын ә, бір кісілер қайтыс болып соған кеткен болатын одан ә, кейін мен енді анама айтпаймын ғой осындай ситуация болып жатыр не болып жатыр анау мынау деген сияқты сөйтіп ыыы ә, туысқандар жаққа барған болатын туысқандар жаққа барған кезде олармен кішігірім кигілжіңге келіп қалып сыртқа шығып кетіп сонымен подвалда қалып қойған болатын. ыыы ә, ол кезде яғни олар сені тұрғызбай қойды ма үйде тұрғызбай қойды емес просто кикілжіңге келіп қалдық та одан кейін менің сол жаңағындай ыыы ә, қалай айтсам екен юношеский максимализм ба сондай ойнады да өйткені мен ол кісілерге келдім и кішкене андай ыыы ә, обязан болып қалдым ба сондай бір ощущение болды да мхм как неге келдің деп тұрған секілді содан кейін әңгімелері көп болып кетті да сосын иә yeah, иә yeah. подвалда қанша күн тұрдың кенжебек бір аптадай примерно бір апта бір қайс қыспас... жаз ол, жаз ол болды әйтеуір аллаға шүкір yeah. жаз болды мхм сол жерде подвалда тұрдым ыыы сол жерде әйтеуір иттің де тамағын жедік өзі жалпы до того сондай қиын кездер болған сол кезде әйтеуір ыыы аллаһтың қалауымен сондай бір керемет өзімнің досым ә, айдар деген бала хабарласты маған осындай ә, музыка керек болып жатыр қазір қарағанды қаласындамын деп ә, жалпы содан кейін қарағанды қаласына резко шығып кеттім ол кезде енді мен кішігірім сол студияда жұмыс істеп жүрген кезде запись жасайтынмын сол тапқан ақшамды ә, жолға жолға жұмсадым да бірақ тамаққа жұмсай алмадым потому что мен білдім то что әйтеуір бірдеңе болса хотя бы бір жаққа қарай шығып кететін мысалы өйткені біздің үйіміз мысалы ауылда болды да ыыы и если уже все уже мен уже андай сынатындай состояниеға келсем сол ауылға барып әйтеуір ауылда бір жерде қоныстаймын деген сондай бір ой болған сөйтіп индрайвер шақырып әйтеуір телефон болды кішігірім астанаға сол сол неге қарағандыға жол тарттым иә қарағандыға жол тарттым сөйтіп қарағандыда ыыы қазіргі таңда осы менің ағаларым бар абай ыыы аға жеңгем абай анар деген сол кісілерге үлкен сондай бір алғысымды айтамын шексіз алғысымды айтамын сол кісілердің студияларына келдім сол досым айдардың ы арқасында ол кезде менде кәдімгідей денемде нервный тик болатын до того мен уже ыыы безысходный положениеде болдым дірілдеп отыратын да кәдімгідей біп бүйтіп кәдімгі нервыдан дейсің ғой ә, ол просто нервтан дегенде ол андай ғой уже состояниең басқа ғой уже мен апарық болатынмын ол кезде кәдімгідей азып кеттім кәдімгі бомж болдым ғой грубо говоря и сөйтіп ы ә, сол нәрселерден өткеннен кейін ыыы ә, әйтеуір сол студияға бардым студияға бардым да айттым мен қазір екі сағатта сіздерге ән жазып бере аламын дедім олар қалып жатыр адамдар жылдар бойы не істеп ән жазылмай жүрсе қалай 2 сағат мен отырдым ә, компьютерға жолдыс баламды қасым отырғызып қойып так мынаны бас мынаны бас мынаны бас деп сүйтіп, 2 екі сағаттың ішінде әннің кәдімгідей демосын музыкасын бәрін құрап бердім олар в шоке ұнады ол кісіге өте қатты ұнады да содан кейін мен өз жағдайымды түсіндірдім осындай осындай болып маған жұмыс керек любой жұмыс и просто сол осы студияда тұра берсем де болады деп сол кезде абай ағама үлкен рахмет жоқ сен біздің үйде тұрасың деп өз баласындай қабылдап өз үйіне ә, примерно бір екі жылдай үш жылдай тұрдым сонда мәссаған сол кісі просто посторонний адам ғой сол кісі туысқаныңдай емес туысқанымдай емес просто посторонний адам сөйтіп үйіне қабылдап ол кісі маған сол өнерде біраз көмектесті әлі күнге дейін көмектесіп алла кәдімгідей ол кісінің дәрежесін көтерсін шынымен мен сондай адамды, кетті, қадыңгі, қандай керемет ыыы ә, сондай сондай кезеңдерден өттім даиә қиын сәттерде кәдімгідей демеу болып сол ыыы ә, білмеймін бір жағдай жоқтың мүсәпірдің кейпінен адам кейіпіме енгізді кәдімгідей прическамды түзеп кей, өзі киіп жүрген киіміне шейін беріп сөйтіп ыыы ә, жаңағындай сондай бір үлкен сондай бір осы проблемалардан шығуға көмек берген болатын содан бері ә, аллаға шүкір ә, әлі күнге дейін араласып тұрамыз алматыға жіберген болатын ол кісілер мені бар көр деп тоже ә, мен үшін ол кісілердің орны менің өмірімде өте бөлек кәдімгідей анамдай болып кеткен ағам емес кәдімгідей ата анамдай болып кеткен да әкем анам сияқты кенжебек алғашқы табыс өнерден қашан келе бастады алғашқы табыс ыыы екі сол ыыы ә, керек емес әні шыққаннан кейін ә, заказдар түсе бастады бірақ мен ол параллельно енді өнерден айтсам ол ой тұтұрыңыз ә, тек қана мысалы ән мәселесіне келетін болсақ алғашқы табыс сол керек емес түсті а негізі жалпы мен параллельно ә, аранжировкалар жазатын адамдарға тойға болмаса сондай неге yeah. кәдімгідей клиентурам болатын мен. сондай ә, сөйтіп ә, мына алматыға келген кезде әйтеуір через жолдас балалармен анаумен звондасып мен, ана мен звандасып сондай заказдар табылып ә, сөйтіп сол заказдарға квартирамның ақшасын төлеп ы ә, кішігірім продукты алып сөйтіп жүрген болатын. содан кейін керек емес әні болды одан кейін ең ә, ә, үлкен табыс маған келген осы ә, жалпы ыыы шоколад әні шыққаннан кейін ғана мен осы жалпы табысты осы нелерді көре бастадым кішігірім ақша жағын көзге көрінетіндей табысты дейсің ғой иә сені тойларға шақыра ма әлде сен бармайсың ба ә, тойларға негізі ә, ыыы бірақ мен негізі өте қатты ондай сфераға қатты барғым келмейді да неге десеңіздер ол үшін өте көп уақыт керек энергия керек та маған легче бір тур өткізіп сол концерттерде кәдімгідей профессиональный деңгейде өнер көрсету или тойға барып ақшаның астында жату деген сияқты ол менің ойымша кішкене ауыр мәселе мен үшін яғни сен тойға шықпайсың иә yeah. ешқашан ешқашан емес енді кейде болады ол ешқашан деп айтуға болмайды қазір мен екі жақта да алып жүруге болады ғой кенжібек мысалы иә yeah, екі жақты да алып жүруге болады но бірақ ыыы ә, бірақ бұл сенің шешімің әзірге менің шешімім болып тұр да қазір иә yeah. мхм бірақ өзгеруі мүмкін если что если те шақыра беріңдер иә хабарласа қаражат түседі ма саған музыкалық площадкалардан иә қаражат түсет, бірақ біз оны көбінесе жаңағындай сол ыыы өнер өнерге келген нәрсе өнерге кетеді иә мен өзі шыны өзі, керек бір ы бай емеспін мысалы қазіргі таңда қарап отырсаңыз үйді халық берген маған ыыы машина алып жатыр дейді иә машина алған рас бірақ ол кредитте сондай ғой в общем өзімде де бірнеше кредит бар деген сияқты ол енді мне кажется кредитсіз қазақ жоқ шығар енді mm -hmm. шыны керек солай әйтеу күнделікті бір жұмыстардан болмаса жаңағыдай концерттерден тапқан табысыма разы болып отырған ә, адам жарайсың кенжебек енді сенің балалық шағың отбасың жайлы сөйлесек, иә yeah, сен right. ақмоланың тумасысың mm -hmm. бірақ кішкентайыңда отбасыңмен қарағанды қаласына көшіп келіпсіңдер балалық шағың қалай өтті қарағанды қаласына көшіп келу деген негізі ол күшкене ә, кішкене информация дұрыс емес сол астанада ақмола облысында менің анам мен ағаларым сол жақта тұрып жатыр қарағандыға көшіп келу деген нәрсе ол менің жағы ә, интернатқа түскенім ғой мм сол интернатта... енді ол сенің балалық шағыңа жатыр, ұлды, тіп, тіп тіп Ол мен ғойды? балалық шағыма жатады иә әрине бірақ интернатқа келдім да мен ол кезде оғ, жалпы негізі менің отбасым енді барын беруге тырысты маған анашым барын беруге тырысты анашым барын барынша жаңағыдай өзінің тәрбиесін беруге тырысты әкеміз ерте өмірден озып кетті жалпы осы ыыы осы бәрін құртатын осы енді шарап қой негізі соның зардабын шегіп әкем өмірден озып кетті Ә, содан өмірден озғаннан кейін біз уже балалық шақты ұмыттық кішкене есейе бастадық деген сияқты мхм бірақ әлі күнге дейін мен мысалы кейде бір қиын ситуацияларға түскен кезде өте қатты сондай бір ыыы налитыным бар еді әлі күнге дейін бірақ дегенмен де әйтеуір көп жаңағындай енді әр адамның жетегінде жүре бересің ғой әкең болмағаннан кейін әйтеуір кішкене бір ә, ақылы бар деген сияқты болып көрінген адамдардың артынан жүре бересің әртүрлі орта өзгерттім мысалы мен ыыы ә, ә, көптеген қателіктер жасадым ыыы ә, осы ә, уақытқа дейін ыыы ә, негіз негізі бала кезім менің өте бақытты болған ыыы ә, анашым әйтеуір барынша тырысып ешкімнен кем етпей иә бар деп қалдың иә ә, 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 иә ағаларым бар мхм алдымда екі ағам бар туған ағалар туған ағаларым бірақ ол кісілер енді ауылда болғаннан кейін мен ауылда қала алмадым неге десеңіздер мен кәдімгідей білмеймін сондай бір максимализм болды да менде сондай ы отбасымнан біраз алшақ болдым мен ақша тапқым келді жұмыс жасағым келді отбасымда сондай бір қиын кездер болды ыыы маған или болмаса жаңағы анашымның бізді киіндіре алмаундай кездер болды мысалы қарызға белшемізден батқан кездер болды ә, бүкіл магазиндар келіп ыыы ә, жаңағы ауылда сондай сондай анама ауыр ауыр сөздер айтып қарызға қашан қайтарасың деген сияқты сондай ситуациялар болды да ә, и оның бәрін көргеннен кейін кішкене жаның қиналады екен содан әйтеуір мен басқа қалада сол қарағандыда интернатта оқыдым и сол интернатта оқығаным мені кішкене үйден алыстатып жіберді и қазіргі таңда мен мысалы енді енді осы отбасыммен мәміле енді тау жатырмын шыны керек неге десеңіздер осы уақытқа дейін менде қиым қиын болды да отбасыма оралу жалпы отбасыммен қарым қатынасы жақсы прям жүрекпен мимен сондай бір қарым қатынас ұстау өте қиын болды өйткені мен енді интернатта болғаннан кейін ыыы ә, енді он жыл интернатта оқу жаңағыдай отбасыға каникулда ғана барасың и то ол кезде әйтеуір үйде жүрмейсің далада деген сияқты содан кейін мысалы мм жаңағындай ыыы ә, отбасыдан алыс болдым содан кейін өз ақылым өзіме деп жүре бердім өзің қожа өзім қожа өзім би әкең сенің сегіз жасыңда дүниеден өтіпті иә yeah. ол кісі қазір сенің есіңде бар ма ол кісі менің есімде бар ол кісі өте сондай бір жанашыр өте сондай бір жақсы адам болған ә, мен үшін әкенің орны өте бөлек әрдайым қиын сондай бір мәселе болған кезде или болмаса жай бір қуаныштарым болған кезде армандайтынмын әкем осының бәрін көрсе деп қандай состояниеда болсын ыыы көрсе деп өйткені шыны керек ол кезде енді совет үкіметінің кездері ғой енді енді перестройка деген сияқты анау мынау иә yeah. өтіп и ес... шыне керек өкінішке орай енді шындық болғаннан кейін айтып отырмын да оны жасырып қажет жоқ деп ойлаймын әке деген сөзді естісең бірден не есіңе түседі ә, әке деген сөзді естісем мені қолына алып сондай бір көтеріп еркелетіп жүргендер есіме түседі но шыны керек ыы кішкене қиындау маған ол мәселе неге десеңіздер үйде енді біраз скандалдар болды ғой сол ыыы жаңағы шайтан судың кесірінен ө, көп көптеген үйде сондай бір жанжалдар болатын Оны оныдейсің ғой ыдыс аяқ өте қатты бізде мысалы ол нәрсе сондай бір ауыр тема болды содан кейін әйтеуір қазіргі таңда сол анашым біраз қиындықтар көрді ғой ну дегенмен де әйтеуір аман есен бізді өсірді енді бұйыртса барынша сол кісінің қызметін қылуға енді тырысамыз ал анаң жайлы не айта Неме немен айналысады қазір қайда қазіргі таңда қазіргі таңда ағамның қолында екінші ағамның қолында ағамның ауылда ештеңе сол немерелерін бағып алматыға көшкісі келмейді алматыға көшкісі әзірге келмейді өйткені mm -hmm. бұл жақта таныс тамыр жоқ жаңағы ауылда ол кісіге ыңғайлы болғаннан кейін бері қарай келгісі келмейді достары сонда дейсің ғой достары сонда иә уже үйреніп қалған үйреніп қалған ғойбқ бар, барынша бірақ барынша, барынша тартып жатыр дей. Ағанда, ағанда, де, алматы қаласына мен сол сол кісілерді бұйырса көшіріп алсам өте қатты риза болатын едім өйткені маған шыны керек ыыы ол кісілердің поддержкасы кейде өте сондай бір қажет. ауадай қажет телефонмен емес просто әйтеуір келіп құшақтағаны ыыы басымнан сипағаны кейде бір сондай бір зар қалам, қаламын кейде ойлаймын тіпті даже осы карьера өнер вообще деген сияқты сон, мен салыстырған кезде сондай бір ой келеді да сол ата анамның жүре берсем деген сияқты кейде но бірақ сынбаймыз ғой ары қарай жасай береміз ғой анаңды қандай қасиеті үшін жақсы көресің кенжебек ыыы ә... шыны керек анамды мен ыыы ә... ешқашан былай жасама былай жаса деп ә... айтпаған үшін кәдімгідей мен ә, қатты жақсы көремін да ол кісі менің бүкіл решенияларымды қабылдап бүкіл решенияларымды құптайды әрдайым қандай қиын ситуацияға душар болмасам да ол кісі ешқашан маған мен саған айттым ғой былай істеме бүйт деп сүйт деп деп айтпайды ол кісі айтады ничего өтесің нормально ер мойында мойнында қыл арқан деп айтатын әйтеуір сенің өнеріңді Иә тыңдайды кейде жылап та қалады әйтеуір қай әнің анаңа ерекше ұнайды ең қатты ұнайтын негізі мен, мен айтқан кезде ол кісіге жаңағы халық әні көзің мөлдірін ай деп айтамын ғой сол сол ұнайды да одан кейін ға, жалпы өзі жақсы көретін әндері в қазақша ғой ол кісі орысша білмейді тек қана қазақша сол қазақша әндерімді өте қатты жақсы көреді негізі тамаша ыы анаңа дұғай дұғай сәлем бізден сәлем сен ерекше балаларға арналған мектеп интернатында білім алыпсың ол жақта білім алудың артықшылықтары қандай қандай проблемалар бар шыны керек негізі ә, мен өз мектебіме өте үлкен алғыс айтқым келеді ыы ә, ә, өйткені ол кісілер ол жерде мықты мықты ұстаздар болған мықты директор болған ә, жалпы негізі ә, сол кісілер өзі базаны берді ғой көп көп базаны берді и мұғалімдер енді совет үкіметінен болғандықтан енді совет кезін көргеннен кейін а, ол кісілер жалпы негізі өте сондай бір Мақты болады мысалы қазіргі таңда менің ойымша осы білім саласы а, сол а, ескі мұғалімдердің мысалы системалары ескі мұғалімдердің бере алатын энергиясын қазіргі таңда мысалы көбісі бере алмауы да мүмкін да бірақ ол а, көпке топырақ шашпаймын да ол бәр, бәріне айтылған нәрсе емес бірақ мен әйтеуір бақылап жүрген қазіргі таңда сол мектепте өзгерістер болып жатыр екен соны байқап жүрген ыы ә, сондай бір кезім ғой жалпы негізі о жақтың проблемасы неде ыыы ә, о жақ обществодан жауып тастайды да сен бір өзіңнің бір әлеміңде өмір сүресің ыыы ә, әлеміңде өмір сүргеннен кейін ә, сен мектептен шығасың ғой бітіресің ғой yeah. иә ары қарай мысалы не істеріңді білмей қаласың шыны керек яғни үлкен өмірге ол ыд ол жақта дайындамайды ол жақта в основном сол сол жердің образованиясын бәрін береді бірақ ол жақта енді система болғандықтан мысалы мотивация деген нәрсе қатты жүрмейді ол жақта и ең қиын нәрсе мысалы менің классымнан әрі кетсе бір үш төрт ақ бала сол өзіммен санаған кезде осы өз жолын тапқан шығар он баладан қалған балалар ыыы ә, көбісі мысалы үйлерінде отыр соған өте қатты кәдімгідей жаным қынжылады да кәдімгі жүрегім былай ауырады неге десеңіздер өйткені ол балалар мысалы білмейді қалай қайда барам қандай колледжға түсем, не істеймін хотя оның арасында мысалы мықты сондай информация жаттайтын адам болған мықты шахматисттар сондай нелер болған бірақ бәрі үйінде отыр қазіргі таңда yeah. неге өйткені олар ыыы ә, обществодан жабық мысалы мен қазір ыыі ә, шыны керек көп қателіктер жіберіпжатырмын да өмірімде ол енді естіп жатқан шығарсыз жалпы негізі жаңағы отбасы құру мәселесінде жаңа болмаса даже ыыы өмірлік жолда қателіктер жіберіп жатырмын да өйткені мен бұл обществоның ыыы шыны керек қандай екенін білмеймін да не қалай қалай қайсысы жақсы қайсысы жаман қайсысы дұрыс емес қалай вообще жүру керек екенін мысалы мен білмеймін өйткені біз жабық обществода өмір сүрдік бізде ыыы ә, енді интернатта болғаннан кейін там детдомның балалары көп болды и ол жерде мысалы қарап отырсаң оны білмейсің ғой детдом деген сияқты қатты әңгімелер жүрмейтін да бірақ ыы ә, бір біріміздің арамызда конкуренция деген нәрсе болды мысалы біреу саған бірдеңе берсе сен обязательно ойлап тұрасың что сен де бірдеңе беруің керексің или біреу, бірде, біреу сенен бірдеңе алса че взамен деген нәрсе бар мысалы бізде интернатта мысалы да Ө, сол сондай бір қағидалармен жаңағыдай өмір сүріп бақ кәдімгідей мынандай обществоға келген кезде кәдімгідей андай түсінбей қалады екенсің и бұл обществода мысалы гайд керек қой кәдімгідей қалай жүру керек мысалы қайсы нәрсе дұрыс қайсы нәрсе бұрыс деген нәрсені маған ешкім ыыы енді өкінішке орай деймін ба или бақытыма орай деймін ба білмеймін үйреткен жоқ сондықтан мен көп нәрселерді білмеймін и қазір жаңағындай өмірді өзімнің қолымнан келгенше сүріп жатырмын ыыы оның да бір последствиялары болып жатыр енді ыыы дегенмен де әйтеуір не болса да көтеріп сол сынақтардан өтіп бақытты ғұмыр кешемін деген сондай бір үміт бар сондықтан халыққа айтатыным ыыы ә, білмей жатып ыыы ә, сынамауларыңызды сұраймын қазір ыыы ә, бізде енді өзің айтпақшы бұл тақырыпты естіген шығарсыз деп менен сұрап жатсың ғой иә yeah. бұл тақырып жайлы біз та сөйлесеміз қазір иә yeah. мектепте бұзық бір беткей оқушы болдым деп айта аласың ба ә, енді бұзық бір беткей деген емес мен бұнтар бунтарь болдым бунтар болдың ә, қызықты ә, оқиға бар ма есте қалған көп ә, негізі ең есте қаларлық ең есте қаларлық мен мектептен қашып шыққан болатынмын а, жалпы в анау закрытый учреждение ғой иә ол жерден шығу үшін андай да расписка керек чтобы сені біреу алып кететіндей сондай керек та а мен ыыы охраналармен андай неттім да басқа балаларға айттым да отвлекать етіп тұршы короче дворда жүрдік аналар сөйлесіп ватырған кезде мен арт жағынан қашып сол жерде дауыс жазатын студия болған бір рет барған сол жерге барып аға сіздер жақта отыра тұрайыншы мен көрейінші не болып деп сөйтіп сол музыкаға сонша қызыққаным сонша кәдімгідей сол жерде ыыы сөйтіп қашып кеткен болатын өзің жалғыз иә yeah, мені іздеп ыы кәдімгідей біраз <laughs> шум көтерілген сол кезде әрине іі енді ол кісілер біз үшін жауапкершілік жауапкершілікте ғой егер бірдеңе болып қалса мысалы маған а студия алыс емеспін просто сол ыыы сол мектептен шығасың ары қарай там жолдан өтесің да сол жолдың ар жағында бір ә, бизнес центр бар сол жер сол жерде болатын и сөйтіп ә, соған қарай жүгіре беретін потому что маған өте қызық болды ол нәрсе бірақ біздің мектепте ондай мүмкіндік болған жоқ та біреу бізді апарып тұратын өйткені ол жерде ыыы ә, тәрбиеші бар деген сияқты сол тәрбиеші например бір ә, адам ә, бір классқа бекітіледі деген сияқты ә, әр, әр адамның индивидуальный адамы жоқ деген сияқты сондықтан ол кісі бүкіл классты ол жаққа а апарама, апармайды ғой и сондықтан мысалы бізде кәдімгідей магазинға определенный уақытта ғана шығатындай сондай бір моменттер болған мысалы например тек қана понедельник сен магазинға барасың заттарыңды аласың сонымен бір апта сол ыыы жатасың иә сондай сондай бір уақыттар болған кенжебек yeah, да сен 11 бір да. жасыңнан бастап ақша тауып үйіңе көмектескен екенсің иә сонда сен 11 жасыңда қандай жұмыспен айналыстың ол кезде ә, біз дейтін ә, менің осы мұғалімім бар өмірден өткен айгүл саменовна деген ол кісі маған фортепианодан сабақ беретін ол кісінің көмегі арқылы біз ыыы ә, не бар сол мектептің қасында магазин бар школьник дейтін кәдімгідей біздің жаңағы гум деген сияқты ғой андай мына жақта үлкен ғой сауда орталығ кішігірім кішігірім ә, сауда орталығы иә сол жерде сауда орталығы дегенде кәдімгідей андай білмеймін отделдары бар сондай бір кішкентай магазин да сол жерде дисктар сататын иә yeah. а мен сол дисктарды мұғалімнің жаңағыдай айтуы бойынша сөйтіп өтіп квартираға квартираларға барып соларға сататын. кішкентай балалар бар деген сияқты солар алатын әйтеуір аллаға шүкір дисктарды алу алып алып қвар... дисктарды алам, сол жердегі сол төңіректегі подъездге кіремін ол кезде домофон деген тема қатты не болған жоқ қой иә yeah. сөйтіп сой, кремді. сол жерден сол квартираларға кіремін да кіремн дегенде сол есігін қағып <успеш> сізге мынандай дисктар керек жоқ па мынандай дисктер керек жоқ па деп бірақ енді мен жағдайымды түсіндіретінмін ол кезде сразу как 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 есть айтатынмын осылай осылай отбасыма көмектесіп жүрген едім осындай осындай деп и сонда көбісі ыыы расымен де алаты алатын сол so, ақшаны мен а, сақтап жүріп ыыы жаңағындай ыыы неге үйге қарай жіберткізетін мұғалімға а мұғалім ол кезде мектептен прекроват ететін типа мен үйге алып кетіп бара жатырмын деп сөйтіп маған көмектесіп барынша сол ата анама жіберіп тұратын ата анама дегенде анама ғой yeah, иә yeah, иә иә yeah. сондай ә, бір кезеңдер болды сондықтан мысалы ыыы ә, кейде ііі ә, ә, әлі күнге дейін еркелеп кететінім бар мысалы ыыы ә, жаңағыдай көп нәрселерге жауапкершілік ала алмайтыным да содан негізі өйткені балалық шақ менде енді шынымен дұрыс өткен жоқ қой просто стрессовый ситуациялар көп болды да и сол арқылы мысалы сондықтан мысалы қазіргі таңда менде мынандай нәрсе қалыптасқан тірекп қалған кезде істеу деген сияқты ше мысалы бір нәрсені мысалы заранее істеп тастау деген нәрсе менде жоқ обязательно б бір, бір, бірдеңе артыңнан тіреп тұру керек чтобы істеу үшін обязательно сен бір стрессовый ситуацияға қалу, қалу керексің істеу үшін деген сияқты сондай да мхм жайдан жай просто отырып әй мен мынаны істейін ете қояйын деген сияқты ол нәрсе мен үшін өтте қиынның қиыны мектеп бітірген соң колледжге түсіпсің ол жақта қандай мамандық бойынша білім алдың эстрадалық ә, вокал ә, мамандығы бойынша білім алдым ә, содан кейін ә, бірінші курсты жақсы оқыдым екінші курс онлайн болғаннан кейін ол ә, жерден ә, шығып кетіппін байқамай қалдым оны өзің қалай шығып кеткеніңді сезеың иә өзім сезбей қалдым қалай болып кеткенін жалпы өйткені онлайн обучение деген мен үшін өте қиын болды неге десеңіздер сайттар жаңағыдай бейімделмеген бізге хм. и сабақтарды тапсыру жаңағыдай зум деген программа іздеп табу дейсің табу табужаңағыдай әр сайтты өту жаңағы ссылкасынан жаң, өттің ладно ол еще ана жерде заданиялар бар сол заданиялардың ячейкаларына соның бәрін салу бұл мен үшін өте қиын болды сөйтіп үлгерім төмен болып сол жерден оқудан шығып қалған одан кейін басқа оқуға түскен жоқсың жоқ яғни диплом жоқ па сенде қазір болашақта ойда бар ма оқуға түсу негізі ойда бар бірақ қай жерге екенін әлі білмеймін ол қай мекеме мысалы тоже осындай ә, зіренесі зрениесі жаңағыдай нашар балаларды қабылдап оқыта алады деген сияқты өйткені ол жақта да сондай бір әңгіме болған ә, осы мен зрением бойынша ә, Мен алғысы келген жоқ басында бірақ ә, дауысыма қарап сол өнеріме қарап мен алған болатын мектептегі колледждегі сенің дос құрбыларың бар ма қазіргі таңда қатты ешкіммен араласа қоймаймын бірақ ыыы ә, звандасып тұрамыз класстастарымызбен сыныптастарымызбен бірақ, ә, бірақ ыыы прям жоқ. негізі қан. достарың бар ма сенің жан до көп емес көп емес бірнешеу ғана сол ә, жалпы енді жан достың көбі де керек емес қой иә бі? yeah, сол біреуі он адамға татысса да тіптен yeah, керек қой ә, ол деген жақсы ғой ол дос деген жалпы негізі ыыы ә, үлкен мәселе әйтеуір қиындықты менімен мен бірге көріп жүрген достарым бар өзі бір есімі өзі есімі думан одан кейін ыыы дәулет деген досым бар жалпы осы сені қолдайды иә әрқашан в мен негізі дос деген нәрсеге қатты өйтіп дос деп қарамаймын да негізі бәрі бауырым ағам солай а егер ондай мәселеге келетін болсақ менің жаңағыдай өзімнің командам бар деген сияқты бауырларым бар деген сияқты осы темірлан мысалы мобилограф маған көмектесіп жүрген қазір қасымда әсет марлен деген сол мысалы көптеген андай енді айта берсең көп қой бауырларың көп бауырларым көп иә бірақ мен көбісіне жаңағыдай ә, ашылып ә, сырымды айта алмаймын көп жерде неге десеңіздер опять таки жаңағы интернаттың темасы ол жерде ә, сен қалай да болсын ыыы мықты болып жүруің керек та өйткені егер мықты болмасаң ол жерде сол ә, жердің балалары сені жеп қояды енді ол стереотиптен кішкене кету керек сияқты жібек жалпы негізі сол ғой мен қазір ең қиналатын нәрсем сол өйткені ә, мысалы қазір енді отбасы тақырыбын қозғай берейікші мысалы қазір иә уже иә yeah, өміріңде болған өміімде болір өзгерітер иә мысалы например мен отбасы құрдым сосын отбасым жан жаққа енді құлдырап кетті бірінші отбасым енді ол ыыы екеуміздің де ара қатынасымыздан жалпы негізі мен де көп қателік жібердім не то что мен де көп қателік жібердім негізі көп жерде а, енді кінәні өзіңнен ізде дейді ғой көп жерде мысалы кінә өзімнен кетті өзімнің эмоцияларымды ұстай алмадым сабырлық таныта алмадым мысалы алла сақтасын ыыы енді орда дегендей нәрсе емес енді жалпы негізі сөзден өте қатты сондай бір ашумен айтылған әңгімелер қазір тарап жатыр ыыы шыны керек осы үшін жалпы негізі халықтан да ыыы өзімнің сол бұрынғы келіншегімнің отбасынан келіншегімнен өзінен ыыы шын жүректен кешірім сұраймын жалпы негізі осы нәрселер ыыы ә, болып жатқан оның бәрі көрдіңіз ба осыған әкеп тірейді негізі енді менің сол жаңағындай ыыы ә, тәкаппарлығым сынып жатыр да ол тәкаппарлық десем де болады неге десеңіздер өйткені ә, интернатта сен өзіңнің прав не прав болсаң да доказывать етуің керексің да өйткені ол жерде сондай обстановка егер сен бір жерде не прав болып оны признавать етсең все сен грубо говоря сен низший уровеньсің да көбінесе хейт не үшін кетті кенжебек Бұл үйлену той жай ғана түсірілім деп айтуың көбінесе басына солай басталды ғой неге өйтіп айттың бұл нәрсе ыы съемка болатын ы прям ондай үйленіп деген сияқты ондай әңгіме болған жоқ осы жақында ғана мен осы неке қидым қазіргі таңда ыыы енді отбасым бар десем болады өйткені ол мен үшін сол кезде сол кезең өте ашулы болды да мен кәдімгідей сол ә, алдыңғы келіншегіме өте қатты ашулы болдым да может быть ә, ол кісінің бір шамына тию үшін ба сондай бір мақсатта бір айтып жібердім да ашумен айтылдым бірақ еще параллельно ол жерде үлкен сондай бір стресс болды да концерт бірнеше рет перенос болды сол жерде концерттің алдында сол әңгіме жүйкенің тозуы и уже жүйкенің тозуы менде уже кәдімгідей нерв қалған жоқ ол кезде және бірінші келіншегіңе не үшін ашуландың ол кезде енді осы отбасылық мәселе мысалы көтерілді жаңағындай Екеміз жан жаққа тарадық ы обоюдно причем но бірақ одан кейін жаңағындай неше түрлі әңгімелер жүрді сол енді ара қатынасымыз дұрыс болмады в общем енді просто мен қазір оны ашып елге жария етқым келіп отқан жоқ шыны керек бар ғой ол причинасын несін өйткені проблема бір жақтан ғана болмайды ғой екі жақтан да бар ертең мысалы ол да ана ертең ол да бақытты болады деген сияқты отбасы құрады деген сияқты а, мен оның шынымен болашағына өте қатты алаңдаймын сондықтан ә, көп нәрсе ыыы именно ол, ол бүйтті ол сүйтті деп айтқым кеп тұрған жоқ вообще негізі бұл нәрсені өзім бастаған сол сол ашумен осы нәрсені өзім бастадым да енді бұйырса осы бағдарламада кәдімгідей осының ыыы ә, сондай бір ендеше ашыла сөйлесейік осы тақырыпқаиә yeah. қазір ресми түрде әйеліңмен ажырастың ба иә yeah. қазіргі таңда ә, біз бірге емеспіз мхм жаңа енді айтып жатсың ғой бағдарламада мен отбасынан бұрынғы әйелімнен кешірім сұраймын деп жеке өзің кешірім сұрадың ба ол кісілерден жеке кешірім сұрадым иә сұрадым сенің ажырасқаныңды отбасың туысқандарың қалай қабылдады анаң ә, жәмиля екеуіні татуластыруға атсалыспады ма сені райыңнан қайтаруға тырысты ма негізі мақсыңыз, ә, негізі ол ә, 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 әңгіме жаңағы ата да ол нәрсе ауыр тиді ғой әрине бірақ дегенмен де әйтеуір ә, барынша енді барынша тырысты былай ақтап не істеуге но бірақ ол болмады анаң қалай не деп жауап берді қалай қолдады немесе енді анам өзінің ақылын қалай берді Ана енді айтты енді мен саған ондай ақыл дейтіндей андай не бере алмаймын өзіңнің өмірің өзің, өзің, өзің жауап бересің сенің отбасың үшін мен жауап бермеймін менің отбасым үшін сен жауап бермейсің тек қана әйтеуір ә бала мәселесін түзеп алыңдар деді өйткені баланың кінәсі жоқ деді ол жерде неге десеңіздер жалпы негізі просто бұл жерде әңгіме былай ғой жалпы осы жәмилямен таныстық отбасы жаңағыдай отбасы құрмай тұрып жаңағы кездесіп жүрдік сол кезде жан жаққа тараған болатын жан жаққа тараған болатынбыз да сөйтіп кездесіп жүріп ұрысып жаңағы жан жаққа тарап кеткен болатынбыз сол кезде А ә, мен қазіргі менің келіншегімді ә, кездестіргем ол кезде мысалы мен ыыы ә, мекке қаласында умра өтеп жатқан болатын. иә yeah. сол кезде сол ыыы ә, келіншегімді кездестіріп қазіргі үйленеміз деп уже предложение сразу сходу сол бірінші хит бол ол жерде кстати көбісі мысалы любовница анау мынау арасына түсті бүйтті сүйтті деп жатыр да аыы шынына келетін болсақ ешкім ешкімнің арасына түскен жоқ ешкім ешкімге кедергі болған жоқ шыны керек біз ыыы екеуміз сондай бір бойдақ кезде танысқан болатынбыз кенжебек жәмилямен қанша уақыт қарым қатынаста болдыңдар жәмилямен сол ә... сол егер мысалы баланың болған білеген уақыт ол 27 февраль болатын ә, сол уақыттан бастап қайтадан ыыы ә, табысқан болатынбыз бірге тұрдық уже мен как раз халықтан үй алдым да и оны үйге алдыртым өйткені ішінде баласы бар екенін білдім и мен тырыстым соны әйтеуір бар, бар махаббатты беруге өйткені ә, сол сол историяға қазір кел жатыр қой сөйтіп жаңағы ә, ыыы ә, кел, қазіргі келіншегіммен таныстым да сөйтіп хитба болу керек тұн негізі үшінші уже отбасы құратынбыз ол кезде мен баланың бар екенін білмедім да өйткені жәмиля екеуміз сөйлеспейтінбіз ол кезде уже а оның алдында тек қана кездесіп жүрдік қой көрдіңіз ба мхм октябрьдан бастап алдыңғы жылдың октябрьнан бастап январьға дейін кездесіп жүрдік та январьда үзіп кеттік арамызды иә yeah. сол уақытта как раз мен ә, қазіргі келіншегіммен таныстым да сөйтіп ә, отбасы құрам деп сондай бір шешім қабылдадым ол тез болды да өйткені ә, ислам ыыы ә, ислами тұрғыда солай ә, енді бұйырлғаннан кейін мен кәдімгідей отбасы құрғым келді шыны керек сөйтіп жағы жаңағы кәдімгідей ресми түрде уәлимен кездесіп ыыы қидыңдар некемізді қиған жоқпыз ол кезде соған барайын деп жатқан кезде осы сол тревел барған тревелмен сондай бір үлкен сондай қиындықтарға ұшырап ол депрессияға түсіп кетті жаңағы менің қазіргі келіншегім и ол маған давай деді жол болсын деді сол кезде маған параллельно жаңағындай хат келет сообщение ыыы ә, жәмилядан ыыы ә, осындай осындай жүктімін деп мен ойланбай сразу айттым все короче кел осылай осылай ары қарай өмір сүріп бұйыртса неке қиямыз деген сияқты иә yeah. бірақ енді ол кезде енді сезім дейтіндей сезім айта алмаймын мен одан кейін әйтеуір арамызда бақытты кездер көп болды ғой сөйтіп ыыы ә, бала болғаннан кейін жаңағыдай екеуміз уже бірге тұра бастадық мхм mm -hmm. содан кейін ы енді гастрольдерде жүрдім енді ол кезде как раз популярностьтің пигі бірақ маған ыыы керек үйдегі жаңағыдай сол жайт қызық болмады да сөйтіп мен жаңдай жаңағыдай сыртта ыыы жаңағыдай концерттерде ну енді сөйлесіп неістей бастадым адамдармен ыы содан кейін ыы ә, менің ә, қазіргі келіншегім ы ә, бесінші июнь күні жазатмаған маған ол тойдан бұрын ыыы ә, осылай осылай как раз альбом шыққан ғой мен альбомды негізі сол кезең деген альбомды сол ыыы ә, қазіргі келіншегімнің несіне арнағанмын ғой ы ә, сөйтіп ол келіншегім жазды осындай осындай ыыы в общем стресстен енді шығып жатырмын өзіңіз білесіз қалай болғанын расымен де үлкен дау болды ғой кәдімгідей сот болды деген сияқты ыыы сөйтіп жазды да одан кейін а, мен, мен оған айттым осылай осылай отбасы отбасы құрайын деп жатырмын сөйтіп бір, бір бірімізді мазаламай жүрдік көп уақыт содан кейін той болды бірақ ә, ә, ішкі сезімім ол басқа болды да өйткені енді өзіөз сен жәмиляға ол кезде ғашық емессің ыыы сезімің жоқ мүмкін даже ғашық болғандай сезім танытып жүрдім мен негізі өйткеніболғандай өтірік сезім неге десеңіз өйткені арамызда бала болды да шынымен тұрып кетеміз деп ойладың бала болды да и уже тұрып кетеміз деп ойладым да мхм мхм содан кейін а, біраз сондай а, енді той өтті тойды жақсылап тұрып өткіздік бірақ тойды ешкім білмесін деп сондай бір сондай бір ниет болды менде білмеймін неге екенін сол тойды білмей ақ қойсыншы деп кәдімгідей сондай бір ниеттім бірақ ертең екінші келіншегің білмей ақ қойсыншы естмей ақ қойсыншы деген ниетпен иә сондай ниет болды иә бір жағынан ә, бір жағынан халықта ә, халық та білмей ақ қойсын деп сондай бір ә, неге нет бдөйткені енді жеке өмір жеке өмір деген сияқты болды да менде енді солай болады, бірақ та, білмей, екінші мен сол... келіншегіңе де жоқ деп айта алмадыңе мен үйленейін деп жатырмын мен үйленейін деп жатырмын деп айттым бірақ ә, все равно мен ыыы ә, нетіп жүрдім да андай үміттеніп жүрдім да әйтеуір бірдеңе болып қалар деген сияқты білмеймін может быть сондай бір момент туып қалар дедім да сосын өзі араласпа кеттік сол екінші келіншегімізбен вообще сол уақытта бірақ именно тойды көрмей ақ қойсыншы деп неттім да өйткені оған да қиын болды да енді шынымен сезімдер оянғаннан кейін менде ол кезде білмеймін қалай екенін бірақ именно отказ берген уақытында менде сезім ояна бастады да оған сөйтіп қиналып кәдімгідей күйзелісте біраз уақыт жүрдім бірақ оны ешкімге білдіртпедім әндер жаздым скрытно оған жіберіп отырдым ыыы ә, сөйтіп ыыы ә, сондай ситуация болды да одан кейін ә, сол июль айында тойымыз өтті оны ешкім білмей ақ қойсын деп едік бір кісінің страницасынан тарапты да бүкіл тенгри не тенгри барлық новостьтарда жүрді мен оған өте қатты ашуландым басында Ө, содан өте қатты ашуланған кезде енді ешкімге наезд жасаған жоқпын неткен жоқпын әйтеуір ыыы просто ол жайылып кеткенне кәдімгідей өзім сондай бір ауыр болды да мен үшін мхм оны екінші екі келіншегің естіді көрді көрді естіді одан кейін жазды бақытты болыңыздар анау мынау деп в общем ыыы содан Ө, все равно мен тоқтамай жаңағындай әндер жіберіп отырдым оған қиналып қалай не істеп жатқанымды но параллельно біз сол жәмилямен тұрып өмір сүріп жүрдік енді қазір мына жерде адамдар сөгуі мүмкін неше түрлі комментарийлер жазу мүмкін не істеуі мүмкін бірақ енді ол менің өмірім жеке өмірім ә, солай болғанына мен енді шыны керек ыыы ә, именно ситуация солай болғанына өкінбеймін бірақ өзімнің тәкаппарлығыма сондай бір ауыр ауыр сөздер айтқаныма ыыы ә, ашулы болғаныма өте қатты өкінемін қазіргі таңда ы и солай тұрып кетеміз деп ойладық та иә ары қарай ыыы отбасы болып өмір сүре береді мен барынша махаббатымды беруге тырыстым ішімдегі ыыы ана қызды ұмытамын деп тоже тырыстым но бірақ м уақыт өзіне кіналады екен содан кейін мен уже кішкене жаман жолдармен жүре бастадым да қандай ыыы енді не жаңағыдай темекі шектім деген сияқты в общем сондай өзімді сондай бір ауыр халге душар болды иә бірақ сыртымнан күліп жүрдім да как будто это привычное дело сияқты күліп ешкімге білдіртпей сөйтіп жүрдім одан кейін ыыы сөйтіп сөйтіп сентябрь айы келді сентябрь айында ыы сентябрь айының да уже ақында біз ұрыса бастадық өйткені мен уже сол күйзелістерден шаршап кеттім да и дінге қарай бет бұрдым сол діннің фонында ыыы ә, резко сол бүкіл привычкаларын тастадым да сонымен әйтеуір ә, намаз оқып бастадым ә, сол уақыттарда келіншегім жаңағы осы қазіргі келіншегім түс көрген екен мен оның түсінде мазалаппын сол күйзеліп жүрген кезде ыы ә, и ол кісі жазады мазаладыңыз сіз мені мм ол жаңағындай ешқандай намекпен емес немен жазған әңгімесі емес именно солай жазды да түсімде мазаладыңыз не болып жатыр деп мен оған как айтып бердім осылай осылай хабарластым айттым в общем осылай мен қазір бақытсызбын осындай осындай болып жатыр деп содан кейін ол маған айтты не болса да енді тұра беріңіздер бақытты болып кетесіздер кішкене перетерпеть надо деп сол ол кісі вообще жалпы негізі ол бізбен бірге андай бірге болып кетемін деген ниетпен емес кәдімгідей сондай поддержка ретінде маған сөйтіп айтты да бақытты болып кетесіздер оған уайымдамаңыздар деп жаңағыдай содан кейін ыыы ә, мен өзім уже жаза бастадым звондай бастадым шақыра бастадым жаңағындай көрсейік деп бірақ ол көріспейтін мысалы өйткені біздің қолымыз енді ол кісі дінде болғаннан кейін некеден кейін ғана бір бірақ араласатын сонда трубканы алмай қоймайтын бірақ араласатын сізбен иә yeah, трубканы алмай қоймайтын өйткені мен кәдімгідей оған ыыы ә, былай телеграмнан жазатын қиын қиын е, мен уже что то типа өлгім келеді деген сияқты сондай нәрселер жазатынмын да өйткені өте ауыр болды маған сол кезде и параллельно еще концерттер переноситься етіп жатыр ана жақта не болып жатыр в общем бәрі құрдымға кетіп жатыр да сол уақытта и сонымен жаңағы жәмилемен ұрысып жатырқ қырылысып жатырық ә, бір уақытта ол маған сол еркек емессің андайсың мындайсың деген сол эмоцияда ашумен сөздер айтады и мен оған айтамын уже все короче мен сені жақсы көрмеймін мен сені жақсы көрмеймін деп кәдімгідей айтамын менде адам бар жақсы көретін осындай адам в общем танысқанбыз деп кәдімгідей сөйтіп бәрін айтып беремін ол құптайды сөйтіп ыыы ә, кикілжіңге келіп жаңағыдай ол ол жаңағы отношенияның фонында емес ол нәрсенің бәрі ол нәрсенің бәрі өзіміздің сол қатынасымызда сол бір бірімізге суыдық та кәдімгідей ы ә, сөйтіп жан жаққа тарайтын болып шештік мен оған yeah. айттым Ә, жалпы егер осы үйде тұрам десең тұра ме осы үйді саған қалдырайын мхм баламмен бірге осы үйде тұра бер ыы ә, полный алиментіңді де бәрін де төлеймін деп мен ешқашан баладан бас тартқан емеспін сөйтіп айттым да кәдімгідей ол келісті содан мен уже шыны керек дайындалып жүрдім да жан жаққа тарауға мысалы кәдімгідей ажырасуға иә ажырасуға жан жаққа тарауға дайындалып жүрдім да и вот как раз ол айтқан мысалы сен маған лучше квартира снимать етіп бер бірақ қырық күн күт деді да осылай осылай ыыы и қырық күн күт қырық күннен кейін ға, мен кетемін деп сөйтті жақсы дедім баланың несін ыыы қырық күн өткізіп алайық дедім а, содан кейін ыыы ол оказывается қазіргі менің келіншегіме жазған екен ауыр ауыр сөздер сен мен баламның көз жасына қаласың анау мынау егер сен осы әңгімені кенжебекке айтатын болсаң әңгіме басқаша болады деп ол кісі айтады мен қандай қатысым бар жаңағындай сол жаңағы кім мен қазіргі келіншегім ренжіп солай маған айтты да мен қандай қатысым бар оған деп кәдімгідей и сол уақытта мен үйге келіп ашуланып кәдімгідей екеміз ұрыс болды бірақ ә... сен неге оған жазасың деген ұрыс болды ма сонда сен неге оған жазасың деп иә мен ұрыстым оған біз екеміз келіскен жоқпыз ба кәдімгідей көзбе көз отырып деп адам сияқты деп ол айтты иә келістік осылай осылай деп ол кезде ә, солай провоцировать етіп отты да мені содан кейін мен сыртқа шығып кеткім келді да и мен оның телефонын алып алдым ол маған телефонды телефонды, бер мен телефонды, бер деп артымнан жүгіріп мойнымнан қылқындырған кезде былай қылқындырды кәдімгідей киіммен кейін киімнен ұстап алып сол кезде мен оны ыыы ә, итеріп болатын. болатынмын ол кезде бала толық болған, әйтеуір балаға ешқандай зиян жоқ қой сөйтіп итеріп жіберген болатын, содан кейін ә, үйден қашып шығып кеттім да қашып дегенде енді полный в общем өйткені реально сопротивление болды да менде сөйтіп итеріп жібердім да сонымен ыыы оказывается ол ата анасын шақырыпты сосын ата анасымен кәдімгідей келіп киімдерін жинап кетті м сен келсең ол жоқ жоқ мен келсем емес мен кәдімгідей онымен телефонмен сөйлесіп жаттым менде даже диктофонный запись бар мен онымен телефонмен сөйлесіп жаттым вот сен ыыы жан жаққа жаңағындай ну үйге кетесің и мені беспокоить етпейсің деп кәдімгідей yeah, иә сөйтіп айттым да ол келісіп отыр я сама вышла деп кәдімгідей солай и ыыы жаңағы оның телефоны менде болды и мен оның телефонын ақтарып жатқан кезде бірнеше нәрселер көріп, nee, көріп қалдым да ол еще больше мені кәдімгідей қоздырып жындандырды не көріп қалды енді оны айтпай ақ қояйын уже басқа біреумен сөйлестің ба әлде жай ғана ған, ну ған. примерно ған, иә сол примерно ғой в общем сол сөйлескен соны сөйлескенін көрдім да менің басыма қан құйылып сөйтіп оған телефон бердім де үндемей сол телефон бердім дегенде бауырыма телефон беріп жібердім де өзім кірген жоқпын содан кейін ол маған хабарласа бастады да осылай осылай мен сенсіз өмір сүре алмаймын не деп и сол уақыттарда мен кәдімгідей сондай бір ашумен неше түрлі сөздер айтып сол кезде арасында сол телефон разговорда сол ыыы балаға сөз тигіздім ең қиын нәрсе сол болды мен үшін балаға сөз тигіздім да ә, менің максимальный сондай бір мақсатым оны өзімнен алшақтату болды да неге десеңіздер енді ана нәрсені көргеннен кейін ә, мен үшін бір қал мен сондай бір ауыр хал болды да мен кәдімгідей сондай бір стрессовый положениеда тұрдым да и сол ашудың буымен еще и тойды фейк деп сөйтіп өзім бастап бердім да ол әңгімені сонымен енді қазір история жүріп жатыр әйтеуір аллаға шүкір қазір сот болып жатыр мм баладан ешқашан ол, ол жазып жатыр неше түрлі там баладан отказ берген сол сол сөзге келістіріп соның бәрін жазып баладан былай осындай бүйтіп жатыр деп біз оған алдын ала мысалы айттық ә, давай біз саған как положено төрт жүз мың теңге төлеп отырайық сол төрт жүз мың теңгеге балаға көмектесіп неістеп отыр деп мхм ә, ол басында келісті да бірақ ол жерде еще тағы бір документ болған осылай осылай м медиаға шықпайсың өйткені енді отбасылық жағдайды зачем көтеріп медиаға мысалы ә, и медиаға шықпайсың не қағаз алғанбыз одан кейін сол мен бастап ә, содан кейін өзі сол медиаға шығып сол договорды расторгать еткенбіз расторгать етіп енді қазір алименттер оформлять етіліп ватыр алимент документтері бірақ ә, шыны керек ә, енді хейт өте үлкен болды мен ондай моральный давка болады деп те ойлаған жоқпын но тем не менее енді ыыы өзіміздің жіберген қателік ол мен туралы неше түрлі жазса да ол ең бірінші ол ана ең бірінші ол әйел ол эмоцияға жақын ол мен туралы неше түрлі жазсын мен туралы айтсын оған мен реакция бермеймін мен оған тек қана бақыт тілеймін өз басым қазір жәмиля сені кешірді деп ойлайсың ба енді ол кешірім сұрады yeah, иә давай кешірдім дей салатын нәрсе қой оған уақыт керек Ґ, уақыт келе бір бірімізді түсінерміз сөйтіп <тас> бір бірімізді кешіріп жағындай, жағындай сондай бір хотя бы бі, кішкентай мәмілеге келеміз деген сондай бір үміт бар қазір баланы көріп жүрген жоқсың иә қазір әзірге көріп жүрген жоқпын ә, бірақ ә, бұйырса осы алименттің ыыы ә, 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 мәселесі көтерілгеннен кейін көру көріп отырамын деген үміттем үміттемін бұйырса сағындың ба балаңды әрине мен үшін енді қиын ғой ол нәрсе адам деген кейбір кезде сол мен өзімді ең ұнатпайтын нәрсе ол сол кезде мен енді қазір ойланып соның бәрін неттім ғой өзімнің сол тәкаппарлығым қандай деңгейге жеткізген эго дейді ғой сол өзімнің эгом осындай нәрсеге жеткізіп отыр а, мен енді шыны керек бәріміз өмір сүріп жатырық қой бәріміз өмір сүріп жатырмық қой бірінші рет өмір сүріп жатырық бәріміз әрдайым ғибрат алып отыруымыз керек мен я только учусь жить и адамдардың мысалы мені неше түрлі солай м енді неше түрлі андай қатты қатты ауыр ауыр комментариялар мен жүрегіме тиіп жатыр өйткені ә, керек өмірді қалай сүру керекін гайды менде жоқ қой мен обычный пендемін тамшыдан жаралған менің өмірімде шексіз емес кәдімгідей бір уақытта бұйырса өмірден кетерміз сондықтан мен ойым ә, біреуді осуждать етіп біреуді сондай бір қаралап біреуді сондай бір табалай табалаған уақытта негізі өзіміз көбірек өзіміздің күнәларымызға өзіміздің сондай бір істеп жатқан ерсіз істерімізге көбірек мән беру керек деп ойлаймын негізі мен ол хейтқа давлениеға шыдаймын но енді шынымен ауыр болды иә енді ауыр болғанын барлығын барлығымыз білеміз тіпті сен өзіңнің инстаграмдағы постыңда ы шығармашылықты тоқтатамын бұдан былай кенжебек нұрдолдай жоқ деп айтқан екенсің өнер жолында иә yeah, yeah. не айтым. түрткі болды сданкеін бір екі сағатта өшіп тастадың ол Ол жақсы. кезде ә, сол именно сол стрессовый момент қой мен не істерімді білмей қалдым шынымен айтып отырмын тағы да мен өмірді білмей бір қырық жыл елу жыл сүріп тастаған бір моменттерін білетін любой сынаққа төзетін адам емеспін мен обычный жиырма екі жастағы жасөспірім деймін ба или қалай атаймын сонымен өзі әлі оң солын қатты біле қоймайтын баламынә кенжібек неліктен әйеліңмен ресми түрде ахаж бөліміне барып некеге тұрмадыңдар оған бірнеше себептер түрткі болды ыыы опять таки жаңағы ыыы ә, мәселе да ол ішкі сезімдер екінші мәселе ыыы өзі білмеймін сәті түспеді да мүлдем то анау болып қалады то мынау болып қалады то мен гастрольге кетіп қаламын то анда кетіп қалам сонымен вообще қол тимеді бірақ мен еще ы сол подпись жасау үшін адам керек қой мысалы анамды алдырту керек деген сияқты иә иә ол моменттер тоже өзінің бір сондай бір ролін ойнады да сондықтан өкінішке орай қол қойдыра қол қойдыра алмадық жәмиля мен қалай таныстыңдар араласа келе бірден қашық болдың ба негізі ол ыыы ә, танысқан кезде енді бәріміз жаспыз ғой ә, неше түрлі кездерден өттік деген сияқты Мен де, де сондай бір ыыы ә, кезеңдерден өттім ол мен танысқан жерім м осы назарбаевада сондай бір ә, отыратын заведениялар бар иә сол лэйт деген заведениеде отырып жолдас баламыздың туған күнін ә, тойлап жатқанбыз Gізде, ә, мен, ә, сол кезде ыыы жолдас балалармен ыыы сол общий таныс сол жәмиляның подругасы келген болатын бота бота деген иә сол ә, бота келді да сол жәмилямен таныстырған болатын сөйтіп сөйлесіп ыыы ә, бір екі -э күнде ә, необдуманный шешім қабылдап ә, білмеймін солай бір ғашық болып қалдық па ба, или ә, қалай болды әйтеуір білмеймін сондай бір ыыы ә, басымыз кәдімгідей бірікті да сол кезде мен тоже ол кезде дереу отбасы құрам деп сондай бір эйфорияда жүрдім да дереу отбасы құрамын деп солай ойлағанмын бірақ ол болмай қалды мхм өйткені қарсы болды сендер асығыпватрсыңдар деп вот сол кезде ата өте қатты қарсы болған бірақ мен ол кісілерге өте ауыр сөздер айтып жоқ мен ойбай деген үйленетін адаммын деп иә одан кейін мен точный причинасын білмеймін ол жерде уже ол сұрақ уже анама ағаларыма бәріне байланысты мхм ә, и сөйтіп ол нәрсе болмағаннан кейін біз ыы ә, жаңағыдай январь айында ұрсып қаламыз да тоқтатамыз сонымен ары қарай сол бағана айтқан жаңағы историяларым жалғасып келеді жүрдіңдер бір төрт бес айдай иә сондай иә сол төрт бес айдай жүрдік кездесіп иә сен оны қандай қырғыңмен ғашық қылдым деп ойлайсың мен өзім тіпті білмеймін ыыы шыны керек енді мен отношенияда максимально өзіме ответственность алғанды жақсы көремін да именно сол ыыы мхм кәдімгідей андамды апарып қыдыртып алып беріп, сондай иә максимально мен прям ыыы білмеймін ы шыны керек адамдардың айтуы бойынша человек комфорт дейді ғой қасында жүресің и уайымдамайсың ештеңеге сондай деңгейге жеткізгім келді да максимально и сондай деңгейге жеткізіп те де жүрдім ол да маған а, өзінің сондай бір жылулықтарын сондай бір заботасын тоже берді сен сол қасиетіне ғашық болдың сол кезде иә yeah. mm -hmm. бірақ ең бірінші менің ыыы мені өте қатты тартқан нәрсе ол осы менің көзімнің көрмесіне қарамастан жаңағы көзім көрмейтініне қарамастан о қабылдаған болатын мені ыыы өйткені екінің бірі олай қабылдай алмайтын мені мен ол кезде популярный емес едім и жалпы ол популярный дегенде енді мысалы қазіргі таңда осы ыыы қазіргі келіншегім де мені қабылдап тұр мен сол өсе келе мен түсіндім то ол негізі просто сугубо адамдардың өздерінің несі екен ал ол кезде мен ойлайтынмын то мен сондай бір изгоймын мен сондай бір ыыы неполноценный адаммын а, и мені қабылдау нереально деп сен Жамиляның сол қасиетін жоғары бағаладың иә өте жоғары бағаладым иә сенің жан дүниеңе ғашық болған ғой демек солай болып тұр ғой қазір баланың әкесі ретінде өзіңді мойындайсың ба әрине мен ешқашан одан қашқан емеспін біз даже ә, жалпы ну изначально мен кәдімгідей уверен болып тұрмын ғой ол бала менікі екен и барлық ыыы ә, алимент болсын көмек болсын более того мен сол ыыы ә, жазбада айтқан болатын постта то что мен ол баламның ыыы ә, әкесі ыыы ә, кім екенін білсін деп кәдімгідей айтатын и ә, айтып та жүрмін сондықтан ә... қазір жәмиля қарсы емес пе баланы көруге Үм, енді заң әзірге сол кейін енді заңның мәселесі әзірге сол қозғалып жатыр қазір Үм. оның бәрі оңай шешіле қоятын нәрсе емес ол ә, бір біраз уақыт керек оның одан. Ә, одан кейін уже шешеміз баланы қалай көріп не істеуге болады деген сияқтыбебағана өзің де айттың ғой бұл тақырыпты ашығынан қозғайық барлығын айтайық иә иә жәмиляның айтуы бойынша сен оны ұрған сәттерде бар екен яғни бір рет емес қазір бұл тақырып қоғамда қызу талқыда иә yeah. әйел адамына неге қол көтересің мен қол көтерген емес, әйел адамға бір рет сол жағдай болды болды басқа қол бір ақ рет сол жағдай болды сол кезде итеріп жібердім иә бірақ қол көтеру деген нәрсе менде болмайтын өйткені айтып <slankan> отырмын ғой мен кішкентай кезімде расымен де сондай скандалдарды көргеннен кейін менде ол нәрсе атымен жоқ mm -hmm. мен оны тем более қал, қалай көң көтеремін былай айтпаймын ғой осы жерде тұр короче мен сені қазір ұрып алайын оңға солға қозғалма әйтпесе тимей қалады деп айтпаймын ғой мысалы да енді шынымен да ол мәселе просто нереально да ол ыы ә, білмеймін жақындап тұрса ғана бір сондай нәрсе жасауға болатын шығар и топ, блин мен өзімді кто хочеш тастайды ғой негізі сондықтан ыы бұл нәрсе даже күлкілі деп есептеймін мен шын ақпарат емес шын ақпарат емес ол күлкілі нәрсе деп есептеймін өзім өз басым уфада концерт беріп жүргенде сол жақта бір қызбен романтикалық қарым қатынаста болған екенсің ол қыз сенің әйеліңе өзі жазыпты осы оқиғалар рас па шыны керек бұл оқиға шындыққа жанаспайды неге десеңіздер бірінші алла екінші ә, осы қасымда жүрген жолдастарым куә бұл ыыы шындық ақпаратқа мүлдем жанаспайды өтірік әңгіме иә yeah. бірақ ә, ә, жалпы енді шыны керек мен айтып отырмын әртүрлі адам үм... қателік жасайды да и сол кезде мысалы енді уфада болған кезде ондай романтикалық отношение болған жоқ но бірақ ыыы жаңағыдай енді жастық шақпен неше түрлі әңгімелер болды ғой ол қыздың да аяғы ауыр болып қалған деген әңгіме вот айтып отырмын ғой ол нәрсе недостоверный ол нәрсе недостовернай информация біз сөйлескен сөйлескенбіз ол туралы ыыы сондықтан бұл нәрсе шындыққа жанаспайды кенжебек осы уақытқа дейін шын ғашық болдың ба бір адамды ес түссіз қатты жақсы көріп көрдің бе қазіргі таңда сондай сезімде жүрмін әйеліңді қатты жақсы көресің ерекше қатты жақсы көремін мен өмірімде бірінші рет қазір осындай бір сондай бір тыныштықты сондай бір еріксіз махаббатты сезініп жатырмын қазір шыны керек ә, мен ә, өз келіншегім қазіргі маған қамқор болғандай ешкімді көрген жоқпын қазіргі таңда мен өзімді сондай бір полноценный сезінемін да қай жердің тумасы есімі есімі мөлдір мхм шымкент қаласының тумасы ә, өзі орамалда ә, жалпы қандай мінезіне ғашық болдың ең бірінші ең қатты ғашық болған ә, оның мінезі ол қылықты болғанмен сондай бір байсалдылығы мен сабырлығы бар ә, сондай жалпы ерекше қылықтар бар бірақ оны ә, адамдарға мүлдем көрсетпейді ыыы ә, жаңағындай ә, маған барлық жерде көмектеседі үйден шыққан кезде керемет шығарып салады кірген кезде керемет күтіп алады ыыы үйдің іші әрдайым мысалы ол мен істемейтін андай мен ұнатпайтын нәрсені мысалы істемейді барынша сондай бір білмеймін барынша сондай маған трепетпен қарайды и бәрін жеңілдетеді мен үшін ең сондай бір ға, жүрегіме тигені осы ғым, мүлдем дүниеге жаңағындай андай бір жалтыр жұлтырға ешқашан қызықпайды әйтеуір тапқан напақамызға разы болып бірге кәдімгідей керемет сондай бір салихалы отбасы құрып отқан жағдайымыз бар қазір өте бақыттымын ыыы ә, көп нәрсеге қол жеткізіп жатырмын мысалы мен енді мысалы қазіргі таңда тәкаппарланып жатқан кезде жаңағыдай кешірім сұрама мысалы жәмилядан кешірім сұрамаймын ол маған былай деді бүйтті сөйтті деген кезде ол ең бірінші адам который маған айтқан сіз бұл нәрсені шешіп алла разылығы үшін осының бәрін кешірім сұрап бірінші қадам жасап сөйтпесеңіз бұл нәрсе жалғаса береді сіздің имандылығыңыз қайда деп мені түзеп отыратын қазіргі таңда осы кісі керемет бақытты отбасы деген сенің ойынша қандай болу керек негізі менің ойымша взаимопонимание ғой бұл жерде бір бірін түсіну дейсің бір бірін түсіну өзіңді қай адамдар тобына жатқызасың интроверт немесе экстраверт мен сол ә, әлі күнге дейін ол нәрседен шыны керек ыыы ә, разбираться етпедім өйткені опять таки жаңағы интернаттың темасы ә, әлі миымнан кетпейді да қалыптас сен психологқа қалған. жүгініп көрдің бе мүмкін осы ә, мен ол қағидаларды шешу үшін ол қағидаларды шешу үшін деген кезде енді психолог деген кезде мен даже білмеймін кім ол қалай ол көмектесе алады менің ойымша негізі ыыы ә, әр адам енді өз өмірін сүргеннен кейін өзі шешу керек деген сондай бір қағида өйткені бала кезден сол психолог дегендер олар жаңағындай сондай бір ыы ә, басқа алдайды деген нәрселер көп болып кетті да мен өзім ыыы ондайға бірақ қазіргі таңда ыыы кәдімгідей жолдастарым бар енді енді пайда болып жатыр осы психологтар и мен бұл мамандықтың кәдімгідей өзіндік бір орны бар екенін өзіндік бір сондай көз жетіпжат керемет эффекті бар екенін енді өзім жаңағыдай көз жеткізіп да иә кенжебек өзіңнің өкінетін ісің бар ма егер қайтадан мүмкіншілік берілсе өміріңнен нені өзгертер едің негізі өмірде әр істеген іс ол ә, солай болу керек еді Еткені, егер қазір мен өмірдің, өмірімді артқа айналдырып өмірімнен бірдеңе өзгертетін болсам онда мен кенжебек болмай қалам ғой сондықтан ыыы әр істеген ісіме тек қана ыыы ә, жаңағындай дұрыс көзқараспен қарап алға қарайсен үшін сабақ барлығы иә мен үшін әр әр істеген қателігім де қуанышым оның бәрі сабақ бүгінгі кенжебекке көңілің тола ма енді енді толып келе жатыр өйткені өзімнің ә, басқ, проблемаларды басқалардан іздемей өзімнен іздей бастадым сол кезде кәдімгідей бір өзіңді бір ақтарып өзіңді бір тазартатын секілді сондай бір керемет ә, деңгейге жетіп жатырмын аллаға шүкір негізі өнер адамдары сезімтал келеді дейді иә yeah. сен ә, сол адамның қатарына өзіңді жатқызасың ба иә yeah. күйзеліске түсетін кездерің болады ол әр адамда болады өзіңді қалай шығарасың сондай кезде мен музыкамен айналысып кетемін болмаса жұмыспен мхм болмаса жаңағындай келіншегіммен уақыт өткіземін достарыммен уақыт өткіземін мен барынша м сол ыыы ә, күйзеліс деген нәрселерге ә, өзім ә, бір сенбеуге тырысамын да иә yeah, вот yeah. мен күйзеліп ватырмын деген сияқты өйтіп сенбеуге тұрсам. мен просто причинасын іздей бастаймын так мынау не мынандай болыпвжатыр ма а мынандайдан күйзеліпватрсың ба а онда нормально күйзеліп ал деген сияқты мен өзіме кәдімгідей ондай мүмкіндік беремін күйзеліп ал бірақ кіріп кетпе деген сияқты ғой иә иә адам негізі өз эмоцияларымен өзінің а, жалпы сондай бір ыыы кезеңдерімен управлять ете алады өзіңнің бойыңдағы қандай қасиеттерді жоғары бағалайсың жоғары бағалайтында енді білмеймін енді қасиет айта алмаймын өзім өзім өзіме айтқан біртүрлі болатын шығар жалпы негізі оны а, адамдар өздері определять етеді деп ойлаймын қай мінезді бірақ... жөндегің келеді жарайды сол ашушаңдығым бар необдуманный действиялар істеп қоятыным бар сол ашушаңдығымда ыыы және де енді бір жағынан оны тоже андай спорный вопрос та бұл жерде мхм түзесең а, слишком правильный болып кетесің түземесең қателіктерің көп болады деген сияқты ғой тоже бұл бұл нәрселер тоже құрайды ғой бірақ постепенно просто моменттер бойынша ә, оның бәрін торлап отырасың ғой өзің жаңағыдай қайрап соңғы уақыттары сені қатты ойландырып жүрген сұрақ қатты ойландырып жүрген сұрақ мхм білмеймін айтпай ақ қояйын ауыр болып кетеді ол кім үшін ауыр сен үшін ба мен үшін ауыр болады өмірдегі басты қорқынышың не нені жоғалтып алуға қорқасың ы мен негізі потеряға үйренген адаммын ғой сондықтан ыыы әзір бірдеңені жоғалтып алуға қатты қорқам деп айта алмаймын ең бастысы өзімді жоғалтпасам болды қай кезде өзіңді бақытты сезінесің А, ә, мен өзімді өзімнің отбасымда болғанда бақытты сезінемін неге десеңіздер а, ә, о жерде сен ешкім сөкпейді сен қалай барсың солай сені қабылдайды сол қалай барсың солай сені қабылдаған кезде өзімді бақытты сезінемін тамаша жауап кенжебек ашыла сұхбат болды деп айта аламын жалпы қосарың бар ма тағы да қосарым қосары. дейтіндей ә, жалпы айтатыным ең бастысы ә, осы ә, мені адамдар идеальный болып ойбай мынау деген пример деп санамаса екен деймін да мен сіздер сияқты ыыы қарапайым балам. Мен де сіздер сияқты қателесем. мен бір білмеймін бір ыыы алтыннан жаратылып күмістен күптеліп алтыннан қапталып жатқан жоқпын де қателесем. мен де шалыс басам. Мен де қуанамын мен де жылаймын мен ешқандай идеал емеспін маған қарап ұл қыздарыңызды өсіріп или там ұл қыздарым саған ұқсаған болса екен деген нәрселерді қойыңыздар олар да өздері индивидум олардың да өмірлері өздеріне и әркім біреудің өмірі үшін жауап бермейді әркім өз өмірі үшін жауап береді сондықтан өнерімді ғана бағалап жүре беріңіздер дегім келеді керемет құрметті достар менің ойымша сіздер қояйын деп жүрген ы ә, білгіңіз деп жүрген сұрақтардың барлығы бүгін табу бағдарламасында қойылды жауаптары кенжебектің істерге ұнады деген үміттеміз комментарийде қалдырыңыздар жазыңыздар ойларыңызды ал кенжебек біздің табу бағдарламамыздың ең сүйікті айдары келіп жетті о иә yeah, біздің ә, бүгінге дайындаған кішігірім айдарымыз ол білеміз сен әр түрлі тілдерде еркін ән шырқайсың өзіңе ұнайтын сүйікті әндеріңнен біздің көрермендерімізге папури орындап берсең мәссаған иә yeah. ағылшын тілінде орысша қытайша испанша итальянша өзің қалауың ойлап табу керек па қазір отырып алып иә сен таланттысың ғой давай мен бірден табасың қазір ойлап табу керек май гад қазтырыңыз екеуміз екі дауыс айтамыз сен қосыламын мә білмейді мен екенмінмен енді жарайды сенің сүйікті әндеріңнің бір қайырмасы келесі қайырма келесі қайырма мысалы үш әннің үш қайырмасы сүйікті әндеріңнен солай дейікші папури аа қазір тіпті болмаса енді өзіңнің әндеріңді шық жарайды ойбай ай қазір ағылшынша айтайық ағылшыннан бастайық ағылшыннан бастайық па онда ю ки ми капе mind, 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 mind. лиз always my time, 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 time. будь моим нарядом сладким шоколадом знай всегда я рядом покой наш берегу айта салайыншы вау жалғастыршы кенжеббек деген кезде мынау ме кассета типа жайналып кетті иәә күшті неге тоқтаттың сен дауысыңды жақсы көремін айт ұялып жатырмын ғой енді қалай ұяласың папуриді схада ойлап таппайсың ғой енді мысалы күшті не тағы бір ән жарайды болды папурисіз пуиз бір өзіңнің сүйікті өзіңнің өзіңнің сүйікті Возьми раз надо Я. Люблю тебя за твою чистую душу. Люблю твой смех, тот, который мне нужен. Люблю твой голос, нежный, тихий, воздушный. люблю всех вас за ваши <клод> қандай әдемі достар жанды дауыстап, неке? әнші деген осылай әншір қау керек Мен сүйікті әндерімнің бірін орындады кенжебек ә, біздің студиямызға келіп ашыла сұхбат бергенің үшін көп алғыс ә, енді өзің айтпақшы әр адам шалыс басады бұл өмір өткінші қателеседі бір қандай да жағдайлар біз үшін сабақ болады ең бастысы сол жасаған қателіктерімізді қайтадан жасамасақ деп тілеймін ә, ә, жолың әрқашанда ашық болсын ренжіткен адамдарың сені кешірсін ә, және де барша көрермендерге тек жақсылық тілеймін кешірімді болайық бір бірімізге және де ба ә, жүрегіміздегі мына адамгершілікті ешқашан тастамайық ұмытпайық өнерде де өмірде де жолың болсын деп тілеймін құрметті көрермендер рахмет мінекей осымен табу бағдарламасы өз мәресіне жетті лайк басыңыздар комментарий қалдырыңыздар біздің каналға тіркеліңіздер біз сіздерді жақсы көреміз сіздермен болған мен анара батырхан және де сүйікті әншілеріңіз Кен болыңыздар кенжебек <laughs> сау болыңыздар